Ассаламу алейкум, дархандала елі, қайырлы таң. Таң берекелі болсын. Бүгін сәрсенбі 14-ші жыл 90 эфирде оян таңғы хабары. Әдеттегі дей тізгінде Алмас пен Жұлдыз. Ендеше бастаймыз. Талай жүректі әнмен жаулаған Құрмаш Махан студиямызда қонақта. Қазақ еліне айтар қандай жаңалығы бар? Баланың өзіне сенімсіз болып өсуіне ата-ана кінәлі ме? Сұрақ қойып ақ, жауабын білуге болады. Ата-аналарда фантазия таусылған ба? Биылғы жылы балаларға ең көп қойылған есімдер қандай? Саяхатқа шыққанда нені білу керек? Тревел блогер Мөлдір Қасымбаева саяхат құпиясын жария етпек. Оянды қосып, пайдалы ақпарат алыңыз. Ал, ас бөлмемізге келдік. Біз қазір әдеттегідей қолғамымды мен киіп алып, дайындалып тұрмын. Сен екеміз орнымызда ауыстырамыз ау деймін? Неге менен осы жерде қонаққа арналған жер ғой. Яғни тамақ жейтін адам арналған жер. Студиямызда қонақта Аспас Меруерт Пернебаева. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Армысыздар. Ал бүгін біз не істейміз? Бүгін біз таңғасыға тіске басар. Баклажан ролы жасаймыз. Баялды. Баялды. Рол дейсіз бе? Ролы баклажан. Таңертеңге. Ол үшін бізге қандай? Ол үшін бізге баклажан керек. Капшоны филе керек, баялды керек. Және филе. Ол үшін тауықтың төсеті. Қақталғаны. Және жұмыртқа, панировшын сухари, және оңға малып аламыз. Ортасына салатын бізген неге сыр керек. Әрімшік сүзбесі. Әрімшік сүзбесі. Ал бұл шпаш кіретіне пайдаланбақшы спанау тіс тазылайтын нелер таяқшылар. Өз ашылып кетпеу үшін, қазір қорған кезде салып қоямыз. Қыздыра берейін ба? Аха, қыздыра береміз. Нешеге қояйын? Максимально қойсаңыз. Так. Неден бастаймыз? Бірінші біз баклажаннан бастайық, баялдыдан бастайық. Екі шетін кесіп аламыз. Міндетті түрде осындай ұзын болу керек пе? Міндетті түрде. Өйткені орағанда бізге керек осы. Екі шетін алып тастаймыз. Қазір қысқы кезде әсіресе баялды өзі пайдалы ғой? Пайдалы, иә. Әдетте жаңа банкілерге жауып, қысқа дайындап жатады ғой. Қазір баялдының әр түрі шыққан. Суға піскен, буға піскен, және қуырылған. Негізі салмақ тастауға өте пайдалы. Және жүкті әйелдерге баланың дамуына жақсы пайдалы. Түф, мен біледі екен, оны не жеу керек пе? Бірақ майға қуырылған емес. Майға қуырылған емес. Аз неге ол үшін суға салып. 10 минутқа суға салып, соның суын ішуге болады. 10 минутқа суға салып, е? Иә. Тағы не дайындауға болады? Егер де үйде баялды болмаса, бұның орнына кабачкиді қолдануға болады. Ол да пайдалы. Ол да пайдалы, иә. Негізі баялды, жаңа сайтқан, кабачки дегенде, зәйтүн деген бар ғой, соларын бәрілігін. Жас келе, жақсы көре бастай дегенсің, пайдалы екен білепше. Саған мен осы бір 10 жыл бұрын бұндайды сүйіп жемейтін, ұнамайтын маған дәмі. Қазір... Қазір әртүрлі соустар менде дәмдіріп жасап жатыр ғой? Рецептерлер де өзгере ме, қалап тұрасың, жегінге біздеп тұрасың. Бізге жетер. Иә, бізге осы жетер, бастайық. Мен баялдыны туғаннан жақсы көремін. Қызанақ, сосын жа осы баялды қуырып қойып, қазақша қалай аударсың бір түрлі естіледі негізі. Тура мағынан аударатын болсаң, түшін езік деп айтшы. Егерексіз тұз керек еді кішкене. Тұз? Тұз бар мүші? Енді неден бастаймыз? Енді біз қазір мұнан тұздап, бір қуырып аламыз. Жақсы, сен қорасың ба, мен қорайым ба десің? Сіз қорасы, жақын даусыз ғой маған қараған. Жарайды. Ас бөлмесіне. Қатты, тұздаудың қажет жоқ. Тәжірбеңізде молырақ. Рол деген сол орама ғой негізе? Орама, иә. Қазір әсіресе... Не? Хит болып жатыр, тапсырыс бересің рол дегенде.
пиццасын әкеп беретін. Я, мен енді... Оны сөйтсе, орама деп атын болады. Қыздығы деме. Осыны жұмыртқаға мал қорға болады ғой, тағы да. Білес па? Деп қойам, аспазға. Оның ортасы салатын. Жұлдыз саған не алып кеттік тұр, аударуға аңғайлы болу үшін. Керек шығар, керек. Әлде, мен жұлдыз өзінің тәсілі бойынша екі шаңғышқын алып, бұлай. Немесе қолмен бұлай. Олай да бұлай. Бұны дайындағаннан кейін қанша уақыт сақтауға болады? Бір күннен артық сақтауға болмайды. Иә, өйткені баялды өте ұзаққа шыдамайды. Иә, ұзаққа шыдамайды. Сосын тіске басар, тіске басарға тағы да не дайындауға болады тез? Тіске басар қазір помидормен де дайындауға болады. Жоқ, баялдыдан. Баялдыдан тіске басар. Ролы баклажан. Мен қараз, мен үйде осыны домалақтап, жұмыртқаны жарамда, сол жұмыртқаға мал қайтып қурап. Чешіне езіп қосызға. Мен негіз оған чесін оқ басқа нәрсе қоспайым. Айтанды сол қазақшаласақ, қалай қазақшаласақ болып жаңа сіз айтқан. Чешін езік деп әрден енді қалғы арасында етіне еніп кеткен не болып тұр ғой. Қазақшаға тура маңа даударсаң бір түрлі естіледі ау? Иә, бір түрлі естіледі. Жадағаным кейінгінің жүрінгесің бі? Деп сұрасаң. Негіз үй жағдайында сыр болмаса, майонезбен чесін қосып жасай береміз. Бір несі атқылайды да? Иә, иә. Лақтыр жүріп қашты шағы. Сақпа бір құрған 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 құ Исінің қандай кереметті ай. Мұна жерде, мұна бұла ма? Сіз жұмыртқаны не үшін жарып жатырсыз? Мұна бұла ма? Қазір пісірген баялдыны, ішіне тауық етін орап, қайтадан майға қуырып аламыз. Ол кезде бізге жұмыртқа қажет болады. Жалпы бір 10-15 минуттың ішінде пісірілетін, е? Тіске басар ғой? Бізде алмаз дайын болғанша әлем жаңалықтарына барып қайтсақ. Тура үйдегідей ғой, үйде тұрасында теледидарды қойып-қойып, дауысын тыңдап, тамақ істеп жүріп деген сияқты. Құрметті көрермен, сізде егерде таңғы асқа не дайындаймын, не істесем болады екен деп ойланып тұрған болсаңыз, қазір мінекей баялды үйде бар болса, тауық еті, филе, тауық филесі. Төсіңіз және егерде болмаса майонез қолдануға болады үйде, үй жағдайында. Сүзбенің орны. Сүзбенің орны. Тірімшек сүзбесінің орны. Майонез қолдануға болады. Енді біз негізгі кезең-кезеңмен айтып өттік қой, алдымен қуырып аламыз. Бірінші қуырып аламыз. Жалпақ етіп қуырып аламыз. Тауық етін саламызда тағы да қуырып алуымыз керек болады. Кейін онымен тағы бір қуыруымыз керек болады. Жоқ. Қазір алғаннан кейін ішіне тауық етін салып, оны жұмыртқаға малып, одан кейін панировка сухариге аунатып аламыз да қайтадан майға қуырып аламыз. Бәрекелді. Қайырлы таң, жаңадан қосылған көрермен, біз деген ас бөлмеде рол жасап жатырмыз. Қазіргі тілмен айтқанда баялдыдан ірімшік қосылған. Ірімшік қосылған баклажан. Біз қазір қуырып алдық, және жұмыртқаға аунатып, панировка сухариге тағы да бір рет аунатып алдық. Енді осыны қайтадан бір қуырып аламыз. Қазір мен осы екеуін қуырып алайын, сосын мен мынаны қуырып алайын. Онға аунатып алдық, онға аунатып алдық. Содан кейін жұмыртқаға, жұмыртқадан кейін панировка сухариге аунатамыз. Жоқ, бірінші жұмыртқа сосын барып ұн болды ғой, е? Жоқ, бірінші ұн. Мен жатасы кеттім. Жоқ, бірінші ұн. Одан кейін барып жұмыртқа ұнатамыз. Жұмыртқадан кейін панировка сухариге салып, бір қуырып аламыз болды. Түсінікті. Қазір мен нан сәл-сәл қалды. Негіз өзіңіздің аспаз болып жүргеніңізге қанша жыл болды, Меруерт ханым? Кішігірім өз баяныңыздан да айтып беріп қойып тұрып, жасай беріп қатар. Аспаз болып жүргеніме қазір үш жыл болды. Арасына тауық етін салып жатырмын. Негізгі мамандығыңыз қандай? Негізі мамандығым мен экономист, бірақ қазіргі таңда мен баламен үйде отырмын. Қазір өзімнің алты балам бар. Бәрекелді, алты балаңыз бар.
Алты балам бар қазір. Көп балалы ана. Иә, көп балалы ана. Көп балалы аналар екен деп айтайын. Студияда тұрып тамақ дайындап жатыр. Арасында осылай жұмыстарыма шығып тұрамын. Бәрекелді. Мәссаған, қалай үлгересіз бәріне? Ең үлкеніңіз қаншада? Ең үлкенім 14-те. Одан кейінгі 12-де, 10-да, 7-де, 3-те және 3 айлық. Мен қалып қаппын сізден. Әйтпесе мен де тұңғышым 14-те ғой. Ал, иә, сіздің балаңызбен жасты. Мен қалып қаппын дедім, да? Ал енді май құй жүрсек, сіздің май құйған, иә. Так, кеттік енді ары қарай. Кішкене сысын. Қоя береміз. Ал стрич. Ал стрич. Жо-жо-жоқ, олар шашырамайды. Біз енді баялдыны, енді бұдан кейін қормаймыз, тек осылай қорамыз. Қанша минут тұру керек еді осы соңғы салғанымыз? Қызарса болды бізге. 2 минут, ары кетсе 1 минут 2 минут. Мен қарап тұрам. Андай, мен енді мына жерден тұрып қарап тұрмын ғой қазір. Баялды піспей қалған сияқты. Жоқ-жоқ, пісті баялды, бір қуырса болды. Сол бір қуырғанымыз қанша, бір 3 минуттан қоя жатқаны? Қарашы, өзін уайымдап тұр. Жетін өзі болғандықтан. Жоқ, 3 минут, 2 минут уақыт алады. Сюжет кезінде де түгендеп тұрмын ғой бәрін. Тұзын салдыңыздар ма? Жаңа көңіл тұз салғаныңызды көрген жоқ едім деген сияқты. Салдым, салдым тұзын. Міне, қара. Опа. Әдемі болып қызарып жатыр. Пайдалы, асқазан ауыр, аса ауырлық етпейді. Аса ауырлық етпейді, тіске басар. Тіске басар. 10-15 минуттың ішінде дайындап, балаларға, өздеріңізге таңертеңгілік асы ретінде қойғанды керек. Тауықтың арасына, тауықтың орнынан басқа. Тауықтың орнына басқа да заттар қосуға болғанда. Қазы сұлай өзі болады ма? Қазы да болады. Негізі помидор. Және де укроп салып жасауға болады. Дәндірек болады. Авокадо. Аз көк көбірек салсаңыз. Авокадо да болады, иә. Міне, алмас дайын болды. Дәмін татсаң болады. Ахат салыңыз сіз. Үйге барып жасайын деп тұрға алмас. Мен, иә, жасап. Не болды, ұзақ ойландың? Тура мандай деп жасай алмайтын 100% кепілдік бере алым. Әйтеуір бірденгесін не ұмытып қоям, не ретін шатастырам. Қасында тұрып біреу, ей, осында, ей, мандай деп айтып тұрмаса, бүлдіріп алатын әретін бар. Балық құсуға болады арасында, е? Балық та құсуға болады, бірақ өзінің дәмі, етті балықтың дәмін шығарып береді қазір. Менде жегін бітті ғой. Есінай. Я, енді оян хабарды жаңа қосып қалған көрермен не дайындап жатыр эфирде деген сауал туындаса, құрметті көрермен, біз қазір баялды. Өзім істейдіңдер сияқты сөйлейінді. Баялдыны аламыз да, турайымыз жалпағынан. Жалпағынан турайымыз. Міне былай. Турып аламыз. Осылай турап аласыздар ұзыннан. Тұздайсыздар осыны. Тұздаймыз. Одан кейін оны майға кішкене қуырып аламыз 2-3 минуттан. Оны алғаннан кейін ұнға аунатып, оннан кейін жұмыртқаға аунатамыз. Одан кейін өзінің панировочный сухарийге аунатамыз. Оны не үшін керек, бірден неге аунат беруге болмай ма? Болады, бірақ онымен кішкене жабыспайды. Және біз ірімшік сүзбесін қолдандық, оның орнына майонез қолдануға болады деді. Майонез қолдану. Үй жағдайында майонез қолдануға болады. Майонез ауырлау болып кетуі мүмкін, бірақ асқазанға кішкене таңғы ашқа. Оның ішіне чеснок обязательно міндетті түрде қосамыз. Егер майонез болса, сарымсақ міндетті түрде қосамыз. Менің тіске басарым дайын болды. Не? Менің. Сіздің тіске басарыңыз дайын болды, менің жейтін тіске басарым дайын болды. Мен енді міндетті түрде кесіп. Өзіңе жақынын алы, жақында оны. Мынау ма? Суыдығы өйткені. Суыған ме? Бірден бір кісі ауызға сүйдіңіз. Суығын қасында ақсын алшы? Осы ма? Ашпашықсын. Несін атысыңыз? Айы, мәссан, таяғымен бірге жұтып қойып. Тікелей эфирде теле жүргізуші тая жек қойып деген тура маңына. Жаңалықтарда жүрмейді. Ештеңе етпейді. Қандай амансың.
қалай екен? Ненің дәмін сездіңіз? Ненің дәмін сездіңіз? Баялдың дым дәмі шығып жатқан жоқ. Бірден тауықтың дәмін сездім. Панер үшін сұқыр едің? Жаңа ірімшік сүзбесін дәмі. Рахаттым, кофе мен. Әкеші өзімі жейді, сен сезе алмайсың сен. Өйткен сен ауырып тұрсың, өзімі жейші. Ауырып тұрған дәмін жоқ, тамағым ғана қырылап қаған. Мені түсірмеңіздер, мен тамақ жейм. Неден бастан екен? Тамақ жесе берек береді достарым белгілі. Түске басарды сіздер дайындаңыздар. Біз таңғы асымызды осы жерде ішіп алайық. Ал әзірге сіздерге арнайы бейне материалымыз бар. Меруерт ханымға көп алғыс айтамыз келгеніңізге. Көп балалы ана аспаз. Таңғы аспен, жаңа рецептпен сізбен де, мүмкін сіз бұл рецепті білмеген шығарсыз. Бөлістіңіз, көп рахмет. Сіздерге де рахмет. Рецептеріңіз көп болсын дейміз. Студияда әлі күтеміз. Рахмет. Ал сіздер қазір жолға жиналған көрермен бар болса араларыңызда, керек кеңестерге назар салыңыздар. Күстігінде көріңіз бұзылмаудың амалын іздесеңіз, санаттың айтары сіздерге пайдалы болады. Өзің қателесіп, кейін, бұлай дұрыс екен ғой деп өкінгенше, біреудің қателегінен сабақ алған дұрыс. Бүгін мен көлік жүргізушілеріне қыс мезгіліне арналған 5 лайфхак ұсынам. Біріншіден бас киім киіп жүріңіздер, өйткені суық тиеді. Қыста қар жауады, сол кезде көліктің үстіндегі қарды сыпырып тастаған дұрыс. Әйтпесе жүрген кезде ол ереді, жібиді және терезеге тамшылар болады, ал ол сізге дұрыс көруге мүмкіндік бермейді. Ассалаумалейкум. Батыр, амандасып тұр осылай. Көлікті от алдырдық, одан кейін моторды қыздырамыз ғой. Мына жерде міне температура көрсетеді. Бұл 50 градустан асуы керек. Мына жақта оборот тұрады, ол 800-ге түсуі керек. Сол кезде ғана жүруге рұқсат. Одан кейін бірден жоғары жылдамдықпен жүрмеңіз. Мысалы, өзіңіз ойлап қараңызшы, сіз ұйықтап жатасыз да, сізді біреу ұйқыдан оятады да, бірден қатты жүгіре кетесіз. Жақсы ма? Жақсы емес. Көлікке де бұл зиян. Тағы бір кеңес. Аккумуляторыңызды жаңартып алыңыз. Қыс мезгілінде көліктің от алуы қиындайды, өйткені далада аяз, сондықтан қуатты аккумулятор болса, бірден от алады. Сіз жұмыстан үйге келдіңіз. Көліктің іші жып-жылы, дала аяз, таңертең тұрғанда терезелердің барлығын қырау баспасы үшін не істеу керек? Ол үшін 5 минутқа екі есікті ашып тастаңыз және сәл күтіңіз. Таңертең тұрғанда тап-таза терезе болады. Ассалаумағалейкум. Қайда доп кіріп кетті? Мына машинаның астына ма? Қане? Мәссаған доп қалып қойыпты ғой. Байқа. Давай. Алып шық, кіре аласың ба? Қыс уақытында жанармай шақ келмейді. Оны барлық көлік жүргізушілері түсінеді. Ал үнемдеу үшін не істеу керек? Бұл сұрақтың бірден бір жауабы. Үшік салғышты ашамыз осылай. Және ішінде тура менікі сияқты артық зат болмау керек. Кейбіреулер мына жерге цемент деп алады, тағы да құрылғылар деп алады. Оның барлығы салмақ, ал салмақ неғұрлым көп болса, көлік соғұрлым қиналады. Қиналған кезде жанармай көбірек кетеді. Қайырлы таң, құрметті көрермен, хабар арнасында тікелей эфирдеміз. Біз әрі қарай жалғастырсақ ақпараттар легін Қытайда Ло есімді азамат ұзақ жолда көлігін круиз контрольға, яғни жылдамдықты автоматты реттеу жүйесіне қосамын деп, 5 сағат бойы тоқтата алмай қойған. Сөйтіп ол полицияға автокөлікті шығарған мекемеге хабарласқан.
Бірақ олар ешқандай көмек көрсете алмапты. Ақыры жанармайы таусылғанда темір тұлпары өзі ақ тоқтаған. Маған ең қызығы сол уақыттың ішінде жылдамдықты тексеретін камералардан жүргізушіге айыппұл түсті ме екен? Қалай ойлайсың? Түсті 100% мүмкін нәрсе негізі. Өйткені барлық жерде бекітілген жылдамдық көбіне әртүрлі Қытайда ол камера қалай аталатынын біз білмейміз. Бізде бәрінің білетіні ол сергек. Қазір сол сергек камералар біраз адамның бас ауруына айналды. Қай жерден қашан айыппұл келіп түсетінін түсінбейсің. Өзгеріп жатады жол жолақтары деген сияқты. Сол үшін жол ережелерін бұзбай тыныш жүру керек. Депті қоян қасқырға. Иә, білместіктен, абайсыздықтан айыппұл алып қалатынымыз рас. Алайда сергектің де жаңылатын кездері болады. Тіпті түскен айыппұлға қарсы шағым жазуға да болады екен. Тілшіміз Жаңа Бекеннің материалынан көрейік. Сәлем. Кезінде біз үшін құқық сөзі таңсық ет, алайда заман талабы құқықты білуді талап етеді. Мәселен, сізге сіз жол ережесін бұздыңыз деп аяқ асты айыппұл келеді. Бірақ сіз ешқандай заңды бұзбағаныңызды анық білсеңіз, келген айыппұлға қайтадан шағым түсіруге хақыңыз бар. Қазіргі таңда сергек камералары біраз адамның бас ауруына айналғаны рас. Мысалы, жылдамдықты байқамай асырсаңыз, немесе белдікті тағуды ұмытсаңыз, онда айыппұл төлеуге дайын болыңыз. Егер автокөлік иесі бұзушылық болған сәтте көлікті жүргізбеген болса, онда полицияға барып, айыппұлдан босату жөнінде өтініш бере алады. Ал полиция арнайы тексерісті жүргізу керек. Ал қазір сергек жөнінде біраз мифті әшкерелейміз. Бірінші миф, егер сізде сақтандыру болмаса, сізге айыппұл салынады. Екінші миф, сергек кез келген автокөлікті тауып бере алады. Үшінші миф, сергек автоматты түрде айыппұл салады. Төртінші миф, сергекте арнайы сертификат жоқ. Бесінші миф, сергек тағылмаған белдікпен сіздің ұялы телефонмен сөйлескеніңіз үшін айыппұл салады. Бұның барлығы халықтың аузында жүрген миф қана. Әзірге осы, оян да, хақыңды біл. Ал енді қазір ерлер қауымына қызықты сараптамалық ақпараттық бір бөлім болмақ. Себебі Қатардағы футболдан әлем чемпионаты да аяқталуға жақын. Иә, Роналдуды жылатқан құрама Мессиді де қалпы қалдыру үшін барын салады. Қызықты матч болары сөзсіз. Роналды жалғыз жылаған жоқ қой бұл күні. Деп, өзің кімге жан керек екенін білдіріп қойсың, ә? Жалпы футболдан әлем біріншілігі әр 4 жыл сайын өтетінін жақсы білесіздер. Негізгі турға қатысатын командалар белгілі болғаннан бастап, әр түрлі болжамдар жасалады. Талқылаймыз. Финалдың да ауылы алыс емес, алғашқы команда белгілі болды. Екіншісі кім болар екен? Қонағымыздың пікірін білгіміз келеді. Спортты қолдау қорының баспасөз хатшысы Асқар Хамиденов келіп отыр. Қош келдіңіз, Асқар Мырза. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Төлетіңіз. Ал сіздер ойын жайында сұрайықшы бірінші ойыңызды. Хорватия мен Аргентинаның. Енді әрине бірінші кезекте отандық жанкүйерлер әсіресе осы футболдың төңірегінде Катарда болып жатқан әлем чемпионатында сенсациялар көп болғандықтан көбісі осал командаға жанкүйер ғой енді. Екі үздіктің арасындағы бәсеке соңғы кездесуге дейін жалғаса ма деп ойлаған. Өкінішке орай Криштиану Роналду Марокко құрамасына қарсы кездесуде командасын төрге сүйреп келесі кезеңге алып шыға алған жоқ. Бірақ кешегі кездесуде Лионель Месси бүкіл Аргентина жұртын қуантты деп ойлаймын. Себебі бір ойынға шығып, гол соғып, голдық пас беріп, өзінің әлем чемпионатындағы ең көп кездесу өткізген жігіттер арасында мықтылармен теңесті. Енді финалдық ойынға шықса ең үздіктің бірі атанады 26 ойынмен. Одан бөлек әйгілі аргентиналық шабуылшы Батистаоның рекордын жаңартып, Аргентина құрамасы сапында әлем чемпионаттарында ең көп гол соққан ойыншы атанды 11 голмен. Сондықтан бұл таңсық емес. Жалпы чемпионат басталған кезде негізі Аргентинаның фаворит құрама екені белгілі болған. Енді осы спорттық осы отандық арналарға пікір білдіргенбіз сол кезде. Финалда болатын. Бірінші ойынына қарап бірақ біраз адам енді ондай мысалдар болды ғой кезінде. Португалияда Еуропа чемпионаты атанатын кезде қателеспесем, одан кейін Испанияда өзінің чемпион болатын маусымдарында бірінші кездесулерінде ұтылып қалған жайттар кездескен. Сондықтан әрине ондай ойындар болады. Қазір енді ойлаңызшы, Аргентина финалда жеңіске жететін болса, Сауд Арабиясы әлем чемпиондарын ұтқан жалғыз құрама болайын деп тұр. Мәссаған.
Ал енді Франция мен Марокконың ойында болжам, мысалы Марокконың жаңа Португалиямен ойнаған кезіндегі Португалия болады бір, мен көрермен ретінде өзіммен жай көрермен ретінде қарап отырсам, Португалия басында бірінші кезекте жанкүйерлердің қалай ашуын келтірген жайт, ол Роналдудың бірінші таймнан бастап ойын алаңына шықпауы. Енді ол бапкерге белгілі ғой, өйткені Криштиану Роналду соңғы 6 ай бойында Манчестер Юнайтед сапында өзінің клубтық деңгейде негізгі құрамда іліккен жоқ, бірнеше бабында болған жоқ әлем чемпионатының алдында. Одан кейін дәл осы әлем чемпионаты басталған тұста клубпен өте үлкен көлемді сұхбат беріп, клубтан екі жақты келісім шартты бұзып, клубынан кетіп қалған болатын. Одан кейін енді әрине топтық кезеңде осал командаларға қарсы кездесулерде алаңға шығып, гол соғып, нәтижелі ойын көрсетті. Бірақ енді Швейцария, одан кейін осы Марокконың қарқынын көргеннен кейін Сантуш бапкер енді басқа жас бабында жүрген ойыншыларға сенім білдірді ғой. Содан кейін ол жігіттер енді сенімді ақтады. Содан кейін рисковать айтады ғой, тәуекелге барғысы келмеген сияқты, тіпті екінші таймда алаңға қосылса мүмкін ойын 120 минутқа жалғасып кете алатын болса, ойынның темпін ары қарай алып кетеді деп ойлаған шығар. Лидерлік қасиетіне сенген болуы мүмкін. Ал енді бірақ Марокконың мысалға, мен қайтадан дәл сол жай көрермен ретінде айтарым, Марокконы ұлттық құрама ретінде қарап тұрсаң, аса бір керемет ойынымен ешқашан көрмеген едік. Жоқ, жалпы енді осы футболды бақылап жүрген адамдар Африка чемпионатынан бастап бірнеше жылдар қатарынан жалпы жақсы сәтті ойын көрсетіп жүрген анық аңғаруға болады. Африка кубогында да сәтті ойнады, бірақ енді оның құрамасының сапындағы барлық жігіттер Европаның топ чемпионаттарында өнер көрсететін ойыншылар, сондықтан осы кездесулерде бір бағы мен бабы қазіргі уақытта сәйкес келіп тұр. Жалпы өткен Португалиямен кездесуден кейін оның алдындағы болған ойындардан кейін неміс басылымдары жазды. Жаңа Португалияның жаңа ойын соңындағы аналары мен бір отбасы құндылығы осы бізде жоғалып бара жатыр. Жаңа енді неміс футболшылары енді басқа бір айта берсе болатын шығар, ЛГБТ-ны кішкене жарнамалап, соның белгілерін тағып шыққысы келіп бір сәттер болған. Бірақ енді Марокко ойыншылары керісінше өздерінің жаңа ойын соңынан кейін аналарын жасыл алаңға алып шығып билеп, сондай бір әдемі әсерлі сәттерді көрсеткеннен кейін неміс басылымының бір комментаторы жазыпты, біз осы ЛГБТ-ны жарнамалаймыз деп отбасы құндылығын жаңағы ұмытып бара жатқан сияқтымыз, жалпы Марокко соған бір жаңа үлгі болды деп. Негізі Еуропада да ондай көзқарастағы адамдар бар. Бұл да енді футбол деген жай ғана ойын емес, үлкен мәдениетке айналып кеткен дүние ғой. Еліміз бүкіл әлемдегі номер бірінші спорт барлық жағынан енді, бірақ оған жаңағы саясатты да енді Ресей құрамасы былай қарасаңыз келмей қалды. Одан кейін жаңағы ЛГБТ мәселесі бар, одан бөлек қаншама мәселелерді тықпалаудың негізі қате деп ойлаймын. Керісінше жаңа Марокко сияқты бір отбасылық құндылықтарды үлгі ететін дүниелер керісінше жанкүйерлер тарапынан бір жақсы қолдау тауып жатқан сияқты. Оның өзі енді анасы мен билеуінің өзі бір керемет сүйсіндірді. Біздің әсіресе енді біз сияқты Орта Азия мемлекеттері үшін жаңағы әке шешенің рөлі өте маңызды сәттер. Бізге қатты әсер етті енді бізге. Өте керемет сәт кадр, мұны қазір көрермен көріп отыр. Португалияға қарсы кездесуде жеңіс сыйлаған ойыншы енді анасы мен алаңның жиегінде билеп жатыр енді. Енді арманым баламмен осылай билеп. Да, қалай француздар кішкене енді фаворит деп айтуға болатын шығар өзі. Әрине, әрине, француздар енді соңғы әлем чемпионатының жеңімпаздары, бірақ футболда сәйкестік болмаса жол болғыштық деген дүние бола бермейді негізі. Андай ұсақ түйек дүние әсер ететін сәттер көп болмайды. Барлығы өте үлкен дайындықтың, енді 4 жылдық басты дода болғандықтан бұл жерде француздар жалпы осы чемпионат басында өткен чемпионатта жеңімпаз атаған 13-1 футболшы келе алған жоқ. Жаңағы Поль Погба деген сияқты, Канте деген сияқты жігіттер осы чемпионатқа жарақаттарына байланысты, кейбір әртүрлі себептерге байланысты, мысалға соңғы алтын доптың иегері Карим Бензема келген жоқ, әзірше ойнай алмай жатыр. Бірақ ол кісіні енді тізімнен алып тастаған жоқ. Мүмкін финалға шықса бір 5-10 минутқа алаңға шығып қалуы да мүмкін. Дегенмен мен ойлаймын, Марокконың мәселесі осы жартылай финалда шешілетін шығар бүгін. Негізі мынау, негізі Франциядағы футболшылардың біразы марокандықтар ғой, сол иә. Жалпы енді Африка құрлығынан көп ойыншылар бар, енді иммигрант болып кезінде келген, жаңағы Хаким Зиеш болсын, Марокко сапындағы Хакими болсын, Хакимидің өзі жаңа Францияның ең басты клубы
Пари Сен-Жермен сапында ойнайды. Сондықтан өзінің клубтасы бүгін Мбаппеге қарсы кездесуде енді барын салу керек болады. Сондықтан жалпы ол жерде бәсеке өте жоғары, таза француздар өте аз. Әрине, бірақ енді барлығы Еуропа футболының мектебін көрген жігіттер бір-біріне қарсы тұрады. Енді қайсы десе де қайсы финалға жетеді деп ойлайсыз? Менің ойымша енді Франция мен Аргентина арасында финал болады деп ойлаймын. Енді солай деп елестетейікші, Франция мен Аргентинаның жекпе-жегінде финалда. Бірінші кезекте мен Аргентинаның жанкүйерімін. 2014 жылы финалға шығып Германиядан ұтылған кезде 117 минутта Гетсе гол соғып бір көзімізге жас алғанбыз. Сондықтан осы бір жылы енді бұйырса Месси сол кеткен өшті қайтарса екен деп ойлаймын. Сіз мен мынадай ойға келіп отырмын да, жаңа әріптестеріммен де сөйлесіп отырмын. Егер Франция мен Аргентина финалда кездесіп Аргентина жеңетін болса, енді бүкіл қазір әлем футбол жанкүйерлері екіге бөлінген ғой. Мессидің жанкүйерлері мен Роналдудың жанкүйерлері деп. Сонда енді Месси алып Роналду мысалға әлем енді екеуі үшін де соңғы әлем чемпионаты ғой. Енді олай деп айтуға болмайды. Енді футбол карьерасы бұл екі азамат жалпы әлем футболының тарихында ерекше орын алатын жігіттер, бірақ енді осы Катардағы әлем чемпионаты кімнің қай жігіттен бір басшы бар екенін дәлелдеді деп ойлаймын. Енді Месси өз командасын қаншалықты енді 5 гол соғып, 4 ассист жасап, қазіргі жағдайда енді таза артынан еркіп финалға дейін жетті. Сондықтан енді Роналдуды да төмен түсіруге болмайды. Ол да мықты енді жігіт қой, бірақ енді осы бабында болмай қалды. Клубпен сәтсіздіктер болды. Не дегенмен командалық ойын, бәрібір бір ойыншы жалғыз өзі ешкімді жеңе алмайды. Иә, енді мына кешегі алғашқы пенальтиді алып келген, одан кейін екінші голды соққан Альварес деген жігіт 14 жасында жаңа Мессимен өзінің кумирімен суретке түскен екен. Анда бала болып Месси ол кезде енді 5-ші әлем чемпионатында ойнап жатыр ғой қазір. Иә, иә. Бірақ енді армандары орындалады. Маппе де сондай болған жоқ па еді Роналдумен? Енді өкінішке қарай. Деген сияқты. Енді иә. Расымен күтпеген сенсациялық сәттерге куә болдық басынан бері. Иә, енді мен тыңдап отырмын ғой, Мессидің ойын туралы айтып жатсыз, Роналдының. Жалпы енді осы жолғы, ал жалпы осы уақытқа дейін Месси мен де Роналдоның да ойындары жалпы айырмашылығы бар ма осы биылғы ойыннан? Олай деп айтпас едім. Әрине Криштианудың енді бағы мен бабы сәйкес келмей қалды деп айтуға болады. Себебі Еуропа чемпионатын ұтқанда осындай әлемдік додаларда жасындай жарқылдаған кезі болған. Бірақ Криштианудың жалпы клубтық деңгейде карьерасы да өте жоғары деңгейде болды. Енді осы әлем чемпионатын енді асыға күтті ғой. Барлығы екеуі де енді өздерінің кәсіби мансаптарындағы жетпеген жалғыз жүлделері осы әлем чемпионатану. Сондықтан екеуінің де басты арманы болды. Енді қазіргі менің көріп отырғаным Криштиануға командаластары осыншалықты бір деңгейде кішкене аздап көмектесе алмаған сияқты, бірақ кешегі Аргентинаның ойынынан барлық жігіттер бір осы Мессидің арманы үшін ойнап жатқандай көрінеді. Командалық ойын, иә, жаңағы енді Мессиден әлдеқайда кіші жігіттер ғой барлығы, жап-жас жігіттер. Сондықтан бір лидердің жанында бірігіп бар енді алаңда жанын салды енді кешегі күні. Расын айту керек, әйтпесе Хорватияда жалпы енді соңғы 2018 ресейдегі әлем чемпионатының финалына шыққан ұжым ғой. Оның алдында қателеспесем 1-4-те осы Аргентина Хорватиядан 3-0 жеңіліп шығып кеткен осы ресейдегі әлем чемпионатында. Бірақ енді кеше есе қайтарды ғой. Сондықтан Хорватияны да осал деп те айтуға болмайды. Мықты. Асқар мырза, мен енді мынадай нәрсе сұрағым келеді. Бізде өзіміздің отандық футболистер, спорт сарапшылары бар. Мақұл, комментаторларды оларды айтпай қойып, өйткені ол кісілерде бейтараптық сақтауға тырысады ғой көбіне. Біздің өзіміздің футболшылар, отандық футболшылар әлеуметтік желіге қандай да бір болжам салып, болжам жасап бір комменттеп бір салды ма екен сондай ақпарат? Ондайды байқамадым. Кеше Абат Айымбетов деген футболшы отандық телеарналардың бірінде Хорватия келесі кезеңге шығады деген пікір білдірген, өзім көрдім. Десе де енді біздің футболшыларда қазір енді маусым аяқталып барлығы демалыста жүріп, кейбіреулер Катарда осы чемпионатты қарап жатқан шығар барып. Сондықтан олардың тарапынан ондай бір болжамдар байқамадым. Енді бүгін Франция мен Марокко кездеседі және финалдық ақтық мәре 18-ші желтоқсан күні ғой. Қателеспедім, 17-сі ме? 18-і. 18-ші желтоқсан күні жанкүйер болыңыздар, футбол ойнаңыздар дейміз. Асқар мырза, сізге көп рахмет келгеніңізге. Сіздерге рахмет. Жалпы жалпылама ойды да білдірдіңіз, өзіңіздің де ойыңыз кімге жанкүйер екеніңіз білдіріп. Біз негізі осы әлем чемпионаты басталған кезде, басталар кезде біз осы эфирде тұрып, Құдай берген әріптесім екеуміз тұрып бір бәстескен едік. Сонда мен одан сұрадым, сен кім
Чемпион. Чемпион болот. Калай ойлайсың, мол, өзі футболға кішкене маған жақынырақ жігіт. Аргентина болот деді. Сосын мен тұрдым, ол менен сұрады, сен кімге жанкүйерсің деді. Мен тұрдым, білмеймін, мен Португалия немесе Франция шығар деген сияқты ой айтып қалғам. Құдай берген мен жақсы досым, танысым. Біз өзі үш жігіт болып карантиннің кезінде бірге пәтерде тұрған кезіміз болған. Сондықтан барлығымыз Мессидің жанкүйеріміз, былайша айтқанда Аргентинаның. Бәсе. Гәптің бәрі қайда жатыр. Және енді Құдай берген, біз енді мен айтып тұрғанымыз сол бірінші ойын болды ғой. Одан кейін біз екеуміз кездесіп қалып, менің жаным кірді. Шыны керек екен, сіз ренжімеңіз Аргентинаның жеңіліп қалғанына. Ал енді қалай ойлайсың десем, Алмас түбі көресің, финалға шығады деп айтқан. Ал жақсы, енді бәстесекші бүгін. Марокко мен, Асқар мен ба? Франция, иә, Асқар мен. Сіз қандай сыйлық бересіз, Франция Аргентина финал болса? Сіз Мароккоға жанкүйер сияқтысыз. Өзі бәлеге қалды, ал. Мен сізге ұтқан команданың формасын алып беремін. Міндетті түрде Құдай бергеннен беріп жіберемін. Онда қазір тұрса, мен не деймін? А, әлем чемпионатының добы бар ғой. Иә. 80 мың теңге тұрады екен. Сіз қандай сыйлық? Жұлдызға тік тұрмайды ғой. Жоқ, бәрібір кез келген. Қандай сыйлық қарайсыз? Кез келген. Сіз Марокко деп отырсыз. Нәскиден басқа. Мен айтып тұрмын ғой, доп. Осы әлем. Жоқ, әрине кез келген естелікке сыйлық болса. Жоқ, енді айтсаңызшы сіз. Нәскиден басқа. Бұтсың. Сіз Марокко деп отырсыз ғой, е? Жоқ, мен Франция Аргентина деп отырсыз. Мен де Франция деп отырмын. Айтып отырмын ғой, негізі кімнің жеңісі. Онда сен Марокко ол. Былай келсек, біз Асқар екеуміз бәстесейік. Сыйлықты сен бересің. Иә, сыйлықты сен алып бересің, жұлдыз. Жоқ, жарайды былай. Жарайды, Франция ғой, е? Иә. Марокко. Жарайды, онда біз былай. А, иә, Марокко. Марокко деймін. Ал Марокко. Енді сен жеңіліп қалсаң, Асқарға доп алып бересің. Не үшін дейсің? Сен тоқта Асқар. Мен жеңілмеймін. Иә. Ал Асқар жеңіліп қалса, екі құраманың біреуінің, жаңа Марокконың мүмкін сізге немесе Аргентинаның Аргентинаның формасын жеңімпаз атанған команда. Жақсы, мен онда доп дейінші, иә? Иә. Менің өлшемім L деп ше. Жеңіліп қалып жатса, жұлдызға беретін мен алып қояйын деп тұрмын ғой. Ой, кейбірі мен әл қылып. Саған беріп қояды дейсің ба? Жақсы, жақсы. Енді болжамдар әртүрлі, расыменде Аргентина, расыменде лайықты чемпион атануға деп қанша жылдан бері. Мә, бүгін барып көру керек. Әлеуметтік желіге андай суреттерде шығып жатыр ғой, шарж ретінде. Айнаға қарап тұрған Месси, артында оның иығынан қолдап, қолпаштап тұрған Марадонаның суреті шығып жатыр. Деген сияқты, жаңа марокандықтарға да барлығы төбеден қарап тұрған, білесіз ғой енді анадай күшті журналистер өздері келтіріп береді сол сөйлеп. Ол туралы да көп пікірлер айтылып жатыр ғой енді жалпы. Алла қолдады деген сияқты мәселелерге қатысты біздің енді діни басқармада қызмет атқаратын имамдарымыз да көп мәселелер айтты. Енді ол туралы айта берудің қажеті жоқ шығар. Жалпы енді осы әлем чемпионатында лайықты команда жеңіске жетсін деп ойлаймын. Әркімнің өз сыйынатын, сенетін Құдайы бар ғой. Сондықтан қайсысы футболда енді жасыл алаңда 11 ойын шешеді ғой барлығын. Сондықтан үздіктер чемпион атансын. Иә, мен Мароккоға сенемін. Марокко сияқты ерен топ тұрғанына мен дейсің ғой, олардың чемпион боларына сенемін. Жақсы, Асқар мырза, көп рахмет, қайырлы таң болсын сізге, күніңіз сәтті өтсін. Енді сіз өзіңіз жанкүйер болып отырған көрермендер де қазір мүмкін сіздің ойыңызбен келіспей, марокандықтар жеңу керек деген сияқты, болмаса Франция жеңімпаз атану керек деп. Енді қазір Франция алдыңғы әлем чемпионатының чемпиондары ғой негізі. Кім боларын, қалай боларын кім біледі, оған өздеріміз бүгін куә боламыз және 18-ші желтоқсан ақтық мәреде. Сізге тағы да күніңіз сәтті өтсін дейміз, жұмыстарыңызға сәттілік. Енді музыка әлеміне ақыры есікті ашып бүйтіп, ақырындап табалдырықтан аттаған едік. Босағасынан аттап. Иә, сол тақырыпты ары қарай жалғастырғымыз келіп тұр Назерке әріптесімізбен. Назерке, қайырлы таң, қош келдің. Назерке Бұрхан! Қайырлы таң! Футболдан ағыдай шыққан деп шықсаңшы сені. Арт қаратып шалдып құлақ басын. Ешті келе ферде. Ертегі мэм, тик-токта хит дейсің ғой. Ал музыка, не біз, сен әдетті көрермен жақсы біледі. Театр, грамматика, сауатты жаз, сауатты сөйле. Сол грамматиканы төңірегінде сөйлесеміз, тек әндермен байланыстырамыз бұл тақырыпты. Анау ән бар ғой, дос туралы жыр деген, е? Сода көріспесек сағыныштан жедейтін дегенің жалғасын айтыңыздар.
көрспесек сағыныштан жүдейтін. Не боп талдық, бүтін жағыстан көрсін. Кім бар жақын бала күнгі досыңнан. Енді осына Made in KZ пен жігіттер тобы қалай айтады, тыңдап алайық. Я бірден келісіп алайық. Ой, осы қызға қате шығарғышы демеңіздер. Егер бір елдің ахуалын білгін келсе, даму деңгейін байқағын келсе, алдымен әніне құлақ тұр деген Конфуцийдің сөзі бар. Опмай, опмай, чип-чип-чип деген әндерді талқыламаймыз, қорықпаңыздар. Жаңаға айтқан дос туралы жырдағы қатені түсінген шығарсыздар, я. Тұманбай Молдағалиевтің сөзіне жазылған бұл әнді кім бар жақын бала күнгі досыңнан деп айту керек, өйткені досыңнан деген сөздің мән мағынасы сода болып тұр. Кім бар екен бала күнгі досыңнан емес. Әтпесе Шумақтың соңы бекерге досыңнан деп аяқталып тұрған жоқ қой. Досыңнан жақын кім болуы мүмкін, е? Бұл енді ақынның емес орындаушылардың дұрыс түсінбеуінен болған лексикалық қате, ал әу баста өлеңі дұрыс жазылмаған қандай ән бар? Бұл Айқынның YouTube платформасындағы 7 миллионнан астам қаралым жинаған әні ғой. Әнге келгенде Айқын сирек қателеседі, бірақ сөзіне де мән берсе, ана тіліне деген құрметі болар еді әрине. Көздерің әдемі көріктен қандай, жанары жалғандай, жүректі жүректе қалғандай қалдымау шырмалып, жай-жай дегеннің жайына тиіспейік жақсы. Көздерің әдемі дегеннің тек ұйқас үшін жазылғаны анық, әйтпесе қазақ тілінде көзің әдемі деп айтылатыны 5 жастағы балаға да белгілі. Жалғандай, қалғандай, шырмалып деп екпіннің қате айтылуын тағы байқаймыз. Бұл туралы Қазақстан авторлар қоғамының төрағасы Балнұр Қыдырбек былай дейді. Дұрыс сауатты жазылған шығармада сол екпіндер сөздегі екпінмен музыкада екпін сәйкес келу керек. Қазіргі әнің бәрін тыңдап көрші, кім не айтып жатқан, қателдеп жатқан түсінбейтінің орысша әні болсын, қазақша болсын, екпіндері сәйкес келмейді. Музыкадағы екпінменен, жаңағы әуендегі екпінменен сөздегі екпін сәйкес келмейді. Маха, батқа, бат, аман. Жаңағыдай айтқан кезде, ба, сосын тамын деген сөзді ойлайсың. Ал ағылшын тілінде жаңағы екпіннің барлығы тілде, ағылшын тілінде бірінші буынға тиеді. Сонда, мәселен, қазақ сөзімен француздың әндерін мәселен айтсаң, кішкене әдебілеу шығады қазақшылар сияқты. Ал ағылшындардың әнін, Битлстің әнін қазақ сөзін салсаң, бұтшыт болып шығады, түсінбейсің не айтқанын. Осы тұрғыда айтарым, қазір қазақ эстрадасы жоқ, қазақ әні жоқ. Әннің бәрін қазақ шағып тұрған тек қана сөзі. Енді сөз қадырын білет деген экс-музарттық Мақсат Базарбаевтың Қызғанамын әнінен үзінді тыңдайықшы. Мейленді көздің қайнары бола берсін ақының қиялы деп қабылдайық. Бірақ ойларында сақтайтыны қиын болып тұр, ойында сақтаса да жетіп жатыр ғой. Әрине бұл тізім ұзын сонар, тіпті кеттілақты ол тыңдамай, қопшай ол айғайлайды деген әнді де тыңдап жүрміз. Тілге деген бейқамдығымыз тағы қай жерден көрінеді білесіздер ме? Караокелерде 10-15 жылдан бері жаңармаған қазақ әндері және оларда өріп жүрген қателерді түземек түгілі қалыпты дүние сияқты қабылдайтынымыз. Керек инфо сайты мынадай суреттерді жариялап еді, ұсынайық. Көрік тарманымыз көріп тарлан болып кеткен, тілек сөзің, тілек жүзіңге айналған, аққудың қанатында да иман пайда болған, Тәңірден сұраған емес, әмірден сұраған болып кетіпті. Айта берсе көп енді, оны автордың немесе орындаушының өзіне айтып, заң жүзінде түзетуге болады екен. Оғанда құнттамай жатамыз, алда ескерерлік дүние, сапалайының сөзі де сапалы болады, сапаларынаның жарнамасы да сапалы болады. Жарнама. Ассалауму алейкум, тағы да бір рет қайырлы таң, құрметті көрермен. Эфиріміздің екінші сағаты басталды. Эфирде Алмас пен Жұлдыз жалғастырсақ. Құрметті көрермен, өздеріңіз жақсы білесіздер, ақпарат алаңда нөмі тоқтаусыз жаңалықтар шығып тұрады. Жақсысы бар, жаманы бар, бірақ қай-қайсының да жақсы жағын көре білу қажет. Мысалы, бірнеше жыл бұрын елімізде карантин болды, уақыт өте келе халық одан да шаршай бастады.
Я ол рас алмас, бірақ өзің айтпақшы, оның да демографияның өсуіне үлесі көп болды. Дәл сол уақыттардан бері Қазақстанда бала туу көрсеткіші өсе берді. Мысалы, 2019 жылы 400 мыңға жуық бала дүниеге келсе, одан кейінгі жылы 426 мың бала дүниеге келді. 2021-де 446 500, биылғы жылдың алғашқы 10 айында 333 мың нәресте дүние есігін ашты. Былтырғы жылғы нәтижеге оралсақ, 125 мың шақалақ көп балалы отбасында туылған екен. Иә, оған қоса әр әйелге 3 баладан келсе, 10 мың тұрғынға есептегенде 235 сәби өмірге келді. Салыстырмалы түрде айтсақ, осыдан 20 жыл бұрын 10 мың тұрғынға шаққанда туу көрсеткіші 149 сәби болған. Бұның барлығы осы уақытқа дейінгі көрсеткіштердің рекордтық нәтижесі. Тағы бір мысал, биыл Қазақстанда халық саны 19 миллионнан асты. Жыл сайын санымыз көбейіп келеді, құдайға шүкір. Тиісінше есімдері бірдей ұлдар мен аттас қыздардың қатары толды. Биылғы жылы ең жиі қойылған есімдердің бірнешеуін айтайық. Ұлдарға Алихан, Рамазан, Айсултан, Әмір, Омар, Нұрислам, Али, Алан, Әрсен деген аттар көп берілген. Ал қызды болған отбасылардың көбі кесетігерлерін Медина, Айша, Айлин, Раяна, Асылым, Тамирис, София, Аяла, Әмина, Айзере деп атаған. Балаға ат қойу оның мінезіне тікелей әсер ететін біз қазақ халқы жақсы білеміз. Бірақ мінездің қалыптасуы ата-ананың ұл қызымен ашық сөйлесіне байланысты сияқты. Баламен уақыт бөлу ондағы еркіндікті сезіндіреді. Солай өзіне сенімді болып өседі. Иә, yeah, мысалға мен Алмас деп есімімен қойғаннан кейін мен өзім есбілей біле келе кейін сұрадым ғой, не үшін қойдыңдар мен есімді Алмас деп ата-аналарымнан. Әпкем, туған әпкем қойған есімімді. Және не деген мағына береді деп сұрағанымда, Алмас деген қылыш, өткір, алғыр, үнемі алда жүреді деп. Содан Алмас болып көтерілдім деп. Білесің ғой, менің есімім Жұлдыз екен. Иә, енді расымен де аты затына сай, мінез құлқымызға тікелей рас ететін тағы бір дәлелі есімдеріміздің дейікші. Кез келген баланың өзіне сеніміне, сенімді не сенімсіз екенін сұрақ қою арқылы аңғаруға болады. Ғалияның бұл жолғы экспериментінен біраз нәрсені түсінуге болады. Бірге көрейік. Өзіне сенімді болу – бұл жақсы тәрбиенің жемісі. Осыған орай, біз бүгін бүлдіршіндерге сұрақтар қою арқылы олардың өзіне қаншалықты сенімді екенін көреміз. Өзіңді 5 сөз арқылы сипаттап берші. Білмеймін. Әдемі. Сосын? Қаталды. Я умный. Ну, но я злюсь иногда. Хорошо пишу. Молодец. Красивая, нарядная, прекрасная. Супер. Егер сен өзіңнен бірдеңе өзгерсе алсаң, ол не болар еді? Пендесе болады. Түріңді. Түрің ұнамайды ма? Ничего. Идеально. Сен бір күні басқа біреу бола алсаң, кім болар едің? Адина. Неге Адина болғың келеді? Сәл. Ешқашанда қандай жағдай болмасын, балаңызды басқа балалармен салыстыруға болмайды. Балалар өзінің басқалармен салыстырған сезінген кезден бастап, өзгелермен ара қатынасы нашарлайды. Ол кім Адина? Адина вообще. Неге Асхат болар едің? Қолды сияқты. Ешкім? Человек-паук. Пожарными. Ата-анаң сені жақсы көреді ме? Да. Yeah. Соңғы рет ата-анаң қашан құшақтады сені? Атинаны құшақтады. Кез келген сәби анасының жылуын аңсайды. Сондықтан алғашқы күндерден бастап балаңызға өз құшағыңызды ашып жылулық беру керек. Баланың жалғыз еместігін білдіріп мейірімге бөлеңіз. Ата-анаң сені жақсы көреді ме? Иә. Yeah. Соңғы рет ата-ана қашан сені құшақтады? Бүгін. Бүгін? Не деп құшақтады? Жақсы көремін дедім. Саған ұнай ма сені құшақтағанда? Күніне неше рет құшақтаған ұнай? Ата-анаң сені жақсы көреді ме, қалай ойлайсың? Сені соңғы рет ата-ана қашан құшақтады?
Я? Блин. Ну, конечно. Много раз обнимали. Всегда. Папа, мама. Үлкендер жас баламен сөйлесіп, оның ойымен санасуы маңызды. Тіпті бұл сұрт көзге ыңғайсыз болып көрінсе де, балаңызды тыңдай біліңіз. Оны ешқашан елеме кетіп қалуға болмайды. Тек сіз баламен ақылдасып сөйлессеңіз ғана, ол бала тұлға ретінде қалыптаса бастайды. Сонда ғана ол өзіне деген сенімді арттырып, болашаққа қадамды нық басады. Классно, он все где-то хранит. Саған кошемет сөз естіген ұнайды ма? Я. Қандай кошемет сөз естедің сен? Бір нәрсе береді маған. Бір нәрсе береді, бірақ кошемет сөз айтпайды ма? Ешқашанда қандай жағдай болмасын, балаңызды басқа балалармен салыстыруға болмайды. Балалар өзінің басқалармен салыстырған сезінген кезден бастап, өзгелермен ара қатынасы нашарлайды. Саған қошемет сөз естіген ұнайды ма? Қандай сөздер естігенсің ең жақсы? Ешкімге жоқ. Иә. Білмеймін. Иә. Білмеймін. Конечно. Солнышко. Потом на меня улыбается. Называет меня планетой. А потом называет меня милая. И называет дочь меня. Егер сені біреу мазақтаса, не істейсің? Онлайн. Әке-шеше тарапынан болған қолдауға сүйеніп, бала басқалармен қарым-қатынаста оң нәтижеге қол жеткізеді. Мұндай бала белсенді және көтеріңгі көңілкемен барлық қиыншылықтарды оңай еңсереді. Қашам, білмем. Білесем, нелікі боламен, оламен. Білмем, я их просто ударю. Иә, баласының болашағы үшін кез келген атана сөзсіз алаңдайды. Қатарынан қалғанын қаламайды. Барлығын алып береді. Қазір технология заманы дейміз. Мектепке енді барған тіпті әлі бармаған баланың өзінде жеке телефоны бар. Иә, бұл әрине бір жағынан жақсы, екінші жағынан кері әсері көп. Нақтырақ айтқанда, смартфон баланың ми қыртысын езгілінен бұрын тоздырады екен. Мұны әлемдік зерттеу растады. Тіпті Apple компаниясының негізін қалаған Стив Джобстың өзі балаларына мектепке барғанша смартфон бермеген. Билл Гейтс те сондай. Билл Гейтс те жасөспірім жасқа жетпегенше балаларына ұялы телефон ұстауға тыйым салған. Өйткені оның ақыры тілдің күрмелуіне, шала сөйлеуге, тілдің кеш шығуына әкеліп соғады. Кейбіреуінде туа біте болуы мүмкін, бірақ көбіне смартфон себеп, ондай баласы бар ата-аналар логопедтің көмегіне жүгінеді. Ал логопед қандай кеңес береді, ол баланы қандай жолмен емдейді, дәл қазір бірге білеміз. Студиямызға қонаққа келіп тұрған логопед, дефектолог және Кәусәр Есенәлі қонақта. Ендеше қарсы аламыз, қайырлы таң, қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Гүлназ ханым және Кәусәр қарындасымыз. Сәлем. Сәлем етіспе. Қалың қалай? Жақсымын. Ой, жаным сол. Таңертең ерте тұрып ұйқың қанбай қалған жоқ па? Қаншада тұрасың таңертең негізі? Сағат 10-да ма тұрам. Бірақ бүгін сәл ертерек тұрдың. Біз үшін арнайы сәл ертерек тұрдың. Біз енді жаңа Гүлназ ханым естідіңіз, сіз енді маман ретінде смартфонның балаға кері әсері жайында айтсақ, тілі кеш шығады, дұрыс емес сөйлеуіне ықпал етеді деп отырамыз. Осы тұрғыдан көрерменімізге де сағат сауын айта өтейік. Біз әңгімеміз бастамас бұрын, құрметті көрермен, сіз қалай ойлайсыз, немесе өз балаңыздың сөйлеу мәнерінде сіздің ойыңызша мүмкін бір ауытқу бар шығар. Мамамызға эфир желісіне хабарласып, сауалыңызды қойсаңыз болады, және одан қалай арылуға болатынын да білуіңізге болады.
не деген тавтологияның көкезін көрсетпесең болатын болады. Сонымен, Күләс ханым. Бұл қазіргі таңда өте ауқымды тақырып, балалардың сөйлеуі, тежелуі. Бұл балалар негізі 1 жас 6 айында 10-15 шақты сөз айту керек. Енді 10-15 шақты дегенде бұл кәдімгідей сөйлеу емес, га-га-га, ба-ба-ба, мама, папа сөзін айтса жеткілікті. 2 жаста бала 200-дей сөз айтса, яғни бұл 2 сөздің басын құрап сөйлесе. 3 жаста бала кемінде 800-дей сөз айту керек, яғни ойын толық жеткізу керек. Қазіргі балалар, бағана сіздер айтып жатқандай смартфон. Ана оны іште жатқаннан бастап смартфонмен үйретеді. Яғни екі қабат кезде, аяғы ауыр кезде сотовоймен жүреді. Оны омырауында емізіп отырып сотовой қолданады, телефон қолданады. Одан кейін 5-6 айында отырған шақта оны тағы да телевизордың алдына отырғызып қояды. Одан кейін бір жасына келгенде менің балам YouTube-ты күшті біледі, өзі күшті ашады, өзі бәрі қолданады. Оны бала қолмен сезіп, ұстап көрмесе, шын мәнінде бала оны өзі ұстап, мұржып көрмесе, тұрып оны өзі ұстап көрмесе, оны бала, оны тактильді сезімі дамымайды. Яғни баланың тілі мына саусақтың ұшында екен, ұмытпаймыз. Саусақтың ұшы қаншалықты жақсы дамиды, бала соншалықты тез сөйлейді. Яғни моторика. Моторика, ұсақ моторика, ірі моторика бұл бөлінеді. Яғни осы моторикалармен біз балаларды дамытамыз. Көп ата-аналар айтады, біз ойыншық сатып алуға жағдайымыз жоқ, бізде логопедті апаруға жағдайымыз жоқ. Қазір үй жағдайында да балаларды көп деп дамытуға болады. Және де, мысалы, қарапайым, мынандай кір қыстырғыштар арқылы баланың ұсақ моторикасын дамытамыз. Яғни бала бұл жерде саусақпен жұмыс жасайды. Сондықтан қысып ашып және де түсті үйретуге де болады. Яғни осыған қыстырып ашып, бір жаттығымен бала қаншалықты және де запуск речи дейміз, баланы сөйлетуде аш, жап етістіктермен де осылай үйретсек те болады. Яғни балаларға үй жағдайында да өте көп ата-аналар соған мән бермейді. Күніне бір 20 минут, 30 минутын балаға бөлсе, соның өзі бала үшін жеткілікті. Мен енді өзімнің көкейімдегі сұрақты қойғым келеді. Мысалға біз, мен өзім солай өстім, қазірде кей отбасыларды көріп жатамыз, баланы қолға алған кезде жаңа іш қыласың ба, бық қыласың ба деп жаңағыдай, сондай сұрақтар ол мысалға тілді шығаруға деген біздің баяғыдан келе жатқан неміз бе, әлде ана фәй жаңағы баба деген сияқты сондай нәрселермен, мысалы оның қалай бі? Енді баламен 2 жастан бастап үлкен адамға сөйлеген сияқты, яғни ол бала сөйлей алмаса да сол сөздік, пассивтік сөздік қорын көбейтеміз. Атауымен атау керек. Атауымен атау керек, иә. Мысалға киім киіп жатса, сен киіміңді киіп жатсың, сен қасықпен тамақ жеп отырсың, сен осындай киіміңді кидің, носкиіңді ки, біз далаға шығамыз деген сияқты осындай сөздермен баланы пассивтік сөздік қорын біз қаншалықты көбейтсек, бала өз жасына келгенде сөздік қоры көп болып, бала сөйлейтін болады. Кәусардан сұрайықшы. Кәусар, қазір жасың нешеде? 8-де. 8-де. Сен тілің қашан шыққан есіңде ме деп сұрап отырсың. 8 жастағы қыздаршы. Негізі бірақ енді Кәусар, бірақ қай жасынан бастап сізге атнет дұрыс сөйлеп, неғылу, сіз енді былай жұмыс істедіңіздер деп жатқан ба, мысалы қазір логотиппен. Қазір Кәусар, шынымды айтсам, сізге өзіңізге логопед керек сияқты ғой, Жұлдыз? Менің ойым бәрі басқа. Логотип болып отыр ма есіңіздің бәрі? Кәусар негізі 3 жаста сөйледі. Кәусар өзі 3 жаста сөйлеп бастады, яғни сөйлемдерді құрап, өзінің ойын толық айта бастады. Кәусар, бұл қызға біз үйде тек артикуляциялық жаттығулар жасау арқылы, яғни ойын түрінде өткізу арқылы, бұл қыз өзі ешқандай дыбыс қоймай, өзі барлық дыбысты айтып кетті. Енді ересектерге арналған артикуляция, оны білеміз, а балаларға қандай артикуляция? Балаларға, яғни кішкентай балалар жасағысы келмейді. Яғни біз оны тілмен көрсетіп отырсақ, балаларға бір таңырқа, бізге бір басқаша қарағандай болады. Сондықтан біз ойын түрінде өткіземіз. Мынау иә, өте қызық. Мен сабақты негізінде, мен көріп отқан ата-аналарым бар шығар, мен сабақты тек ойын түрінде өткіземін. Себебі ойнай алмаған баладан біз қорқу керекпіз. Ойнай алмаған бала ойлай алмайды. Біз ойлау арқылы, яғни ойнау арқылы біз баланың сөйлеуіне көп көмектесеміз. Яғни осындай кішкене ғана маймылдардың тілдері арқылы біз балаға осындай артикуляциялық жаттығулар жасатамыз. Яғни әртүрлі мұнда тілдер бар. Қайталау керек. Осыны қайталау керек.
Сіз маған берсеңіз, мен ауыстырып тұрайын. Біз және сабақта музыка арқылы да артикуляциялық жаттығуды жасатамыз. Мысалы. Осыны сабақта осы жерде көрсетсек. Ал? Кәусәрмен көрсетесіз? Иә, Кәусәрмен көрсетеміз музыканы. Қойса? Ал? Иә. Кетті қазір. Жымыямыз, аузымызды ашамыз. Келес футбол. Футбол. Кетті. Кеттік сағат. Неге мен музыканын жасатам? Себебі балаға өте қызықты. Және бала ритм арқылы, келесі сабақта осы музыкадан кейін осы қойылады деп, ритм арқылы біліп отырады. Бұл сөйлеу ең күшті формуласы бұл қозғалыс пен ритм. Бала қозғалысты білмесе, ми адаптивні қозғалысты білмесе, бала сөйлеу кешелі дейді. Енді мынандай... Қайталаш? Олай емес. Мен мынандай нәрсе сұрағым келеді, Гүлназ ханым. Қандай жағдайда... Міне, осы... Қазір балалардың тез сөйлеуде көбейіп кетті ғой. Балалардың ұрттары, артикуляционы аппараты жұмыс жасамайды. Бұл артикуляциялық аппарат арқылы біз дыбыстарды дұрыс айтамыз. Енді мен мынандай сұрақ қойым келіп отыр. Қазір мысалға көрермендер бізді көріп отыр. Өзінің мүмкін жиені бар, өзінің баласы бар, қызы бар, ұлы бар деген сияқты. Қандай кезде, қай жасқа дейін, жалпы қандай кезде логопедтің көмегіне жүгінуіміз керек? Бұл кезде мен айтқым келеді, ата-ана сауатты болса. Үш айда мысалы бала аунау керек. Өзіне жасына сай аунамаса, алты айда отырмаса. Дамуы уақытылы болмаса, онда мән беру керек. 9 айда бұлдырламаса. Яғни 18 айда сіздің көз қарасыңызға қарамаса, яғни сіздің эмоцияңызға жауап бермесе, 2 жаста бағанада айтқандай, 2 сөздің басын құрап сөйлей алмаса, хотя бы су берді, өбе, соңына дейін айтпаса да, осындай сөздерді айтса, 3 жаста тек мультфильмдегі жаттанды-жаттанды бір-екі ауыз сөзді айтса, біз уже логопедке апарамыз. 4 жаста бала дыбысты қоямыз біз. Ең бірінші дыбыстар С, З, Ш, Ж қойылады. 5 жастан кейін Л, Р дыбыстар қойылады. Антогенез бойынша осылай. Енді Гүлназ ханым, біздің танысымыздың бір баласы, 5 жас. 4-5 жаста, бірақ әлі сөйлемейді. Осылай бір ыңылдау арқылы, ымдау арқылы, ишара арқылы білдіретті. Бірақ түріне қарасаң баланың денсаулығы жақсы. Ал ондай баламен қалай жұмыс істеу керек? Осындай кезде көбіне біз қазақта енді расымен өзі көргенде айтып отырмын. Ештеңе жоқ, Айбек нағашысы 5 жасына келіп барып сөйледі ғой. Бұл да сөйтетін шығар. Әкесі сөйлеген деп. Оны өйткен, мынау өйткен деп айта саламыз да, ал негізі әр адам өзінше бөлек тұлға ғой. Әрине. Енді бұл кезекте бірінші айтқым келгені ата-ана сауатты болса. Екіншіден бірінші маған хабарласқанда ата-аналарға да айтамын, невропатологқа барамыз. Өйткені невропатолог сіздің балаңыздың дамуын, қалай дамып жатыр бала, дәрігер маманына жүгіну керек бірінші. Бірінші невропатологқа барады, содан кейін барып невропатолог назначение жазып береді. Мұрт оны ЭГГ-ға жіберу мүмкін, басын түсіруге жіберу мүмкін, УЗИ-ға жіберу мүмкін. Содан кейін барып бізге логопедке келеді. Біз логопед консультацияда баланы көреміз, біздің мамандығымыздың бір қызықты жері, бір ғана біз логопед көмектесе алмаймыз. Біз невропатологқа жібереміз, керегінде лорға жібереміз. Неге? Өйткені бала мұрында аденоид болуы мүмкін, құлақ ауыру мүмкін. Мұрында дұрыс тыныс ала алмаған бала, миында дұрыс кислород жоқ. Алмаған ми жауап беру керек. Сол себепті біз мұрынында емдейміз. Остеопатқа жіберуіміз мүмкін. Правкатланта туылып жатқан кезде, яғни жарақаттануы мүмкін. Одан кейін біз ортопедтерге жібереміз.
Я баланың аяғының тіпті ішке қарап басуының өзі баланың сөйлеуіне. Бүкіл табаннан бастап, бүкіл точкаты бізде табанда. Соның барлығы бізге әсер етеді. Оны маман дер кезінде кімге жіберу керек екен, маман білу керек. Маман сауатты болса, егер дұрыс направление атанаға берсе, бізде нәтиже тез шығады. Егер тек бір логопедпен ғана шектеліп жүрсеңіз, сізде нәтиже болмайды. Біріншіден баланың уақыты кетіп жатыр бұл жерде. Мен мына бір мақалаға көзім шалып қалған еді интернетті оқып отырғанымда. Бала қазір сұраған, әйтеуір жыламаса екен деп сұраған бере салады көп атана. Яғни ол тәтті газдалған сусындар ерте жиіп іше бастайды. Жаңа фри картобы бар, я сол сияқты пицца. Қазір соның барлығын атана не жеп отырады да баласын аузына салып жібереді. Ал ол ауыздағы тістердің балалардағы кеш түсуіне және де одан кейінгі тамырмен түсетін азу тістердің кеш өсуіне ықпал етеді екен. Ал тістер уақытылы шықпаған кезде прикус өзгереді. Ол прикус өзгергендіктен сіздің балаңызда көп сөздерді ойында дұрыс алып тұрғанымен аузынан дұрыс шығара алмай қалады екен. Сондықтан баланың да тамақтануына үлкен мән беру керек. Нутрициологқа жібереміз, ортодонтқа жібереміз бағана прикустарын. Осындай барлығымыз біз сол маман сауатты болса алдына келген баланы керекті дәрігеріне жіберіп отыру қажет. Одан кейін жаңағы тілше дейді ғой, иә? Узичка, иә? Соны кесу керек. Көп ата-аналар айтады, біз балам сөйлемей жатыр, мен осы узичкасын кестірсем, балам сөйлеп кетеді. Ол өте қате пікір. Біріншіден бала 3 жасқа келгенде мысалы барып кестіріп жатады, ол ақ халатты дәрігерлерді көріп бала шошып тұтығып та қалуы мүмкін. Баланы екі жағдайда ғана өзечкасын кесеміз, ол бала туылған кезде еме алмай жатса, бала қақ алып, шақ алып. Ал екіншісі р дыбысын айту үшін баланың тілі жоғарыға, таңдайға көтерілу керек. Егер сол көтеріле алмай жатқан жағдайда біз баланың узичкасын кесеміз. Міне осы екі жағдайда. Және де біз логомассаж жасаймыз қазір. Оны узичканы создыруға да арнайы мынандай құралдар бар. Осында көрсетілген осындай құралдар болады, сондықтар. Осылар арқылы біз узичканы егер созалатын жағдай болатын болса, біз оны шеміршек қой, біз созаламыз. Енді ол тілдің астындағы узичканы айтып жатырмыз. Және де мына жоғарғы ерінің астында да узичка бар. Оны біз тоже ортодонттарға жіберіп, керегі болса, олар кестіріп береді. Себебі менің үлкен қызымда болды да, сол алдыңғы тісінің өсуіне де кедергі, дұрыс өсуіне кедергі болды. Алдыға қарай өсіп бара жатқандықтан біз жаңағы жоғарындағы узичкасын кестірттік. Содан кейін барып баланың тісі дұрыс өсе бастады. Ол да сөйлеуге де әсер етеді. Гүлнәс ханым, бізге хабарласқан көрермен бар, тыңдасақ. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Алло. Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз, сауалыңызды қоя беріңіз. Менде логопедке, мен сұрайын дегенім, менің 5 жасар балам қазір дұрыс сөйлей алмайды, только ымдап түсіндіреді. 5 жасар. Мен жаңанда айтқаным ғой. Және? Сұрағыңыз? Соны эпилепсиямен ауырады да ол. Ол эпилепсиямен ауырады, оның жаңа тілін кестіруге болады ма, ол тілін кестірсе бала сөйлеп кетеді дейді. Жаңағы сіз айтып отырған амал тәсілді қолдансақ, бала сөйлеп кете ме? Жақсы, рахмет. Енді бірінші кезекте сұрағыңызға рахмет. Бірінші кезекте невропатологқа барамыз. Бала эпилепсия болса, біз бағанағы массаж арқылы біз баланың тілін соза алмаймыз. Эпилепсия балаға логомассаж жасалынбайды. Егер баланың тілін көру керек, бірінші невропатологқа барамыз, ол кісі ЕГГ түсіреді, өзінің керекті мамандарына жібереді. Баланы көреміз консультацияда, узичкасы қаншалықты қысқа, ұзын, баланы көру керек, одан кейін барып қана айта аламыз. Ал енді эпилепсиямен ауыратын балаға логомассаж жасалынбайды. Одан басқа тағы тіл узичкасын кесу керек дейді. Кесудің қажеті бар ма, жоқ па? Узичкасын ұзындығын көру керек, қаншалықты. Кейде негізінде шындап келгенде узичка дегеніміз біздің ешқандай дыбысты айтуымызға кедергі емес, тек қана р дыбысына ғана кедергі. Ал баланың сөйлеп кетуіне узичканың ешқандай несі жоқ. Одан кейін бар ғой, осы мен үшінші баламда р әрпін айта алмайтын, бірақ бізге айтты узичкасын кесу керек деп. Мен кескен жоқпын, керісінше баламен өзім жұмыс жасадым, р әрпі көп сөздерді айтқызып және жаңағы акцентті р әрпіне беріп, көбінде сөйлеген кезінде р деп келіп барып, ракета
Үзбечка деген тіл үзбесі екен қазақшасы. Ыр деген әріпті, және бізде жұмыс деген кезінде ол көбінде ыр әріпі көп сөздерді айтатын. Сөйп-сөйт баланың тілі ыр әріпін айтып кетті. Сіз үйде машықтандырдыңыз ғой, сіз үйде баламен айналыстыңыз. Ал бізге логопедке алып келіп, міне саған алып келдім, саған тапсырдым дейтін ата-аналар өте көп. Мен бір 45 минуттық сабағым еш нәрсе көмектеспейді. Ол ата-ана үйде дайындалмаса. Күнделікті күнде ол бала бақшаға барып жүрді ол кезде. Бір аптаның ішінде айтып шықты әріпін. Массаж жасауға арналған. Бұл арнайы зонд ры дыбысын айтуға, сіз ры деген екен. Бұл стерилизациядан өтеді, әр оқушыға осылай жеке ашылады көзінше. Осындай ры дыбысын айтуға, енді мен сіздерге сабақ осы тікелей эфир барысында көрсетейін деп алып келдім. Үй жағдайында егер сіздерде осындай зонд болмаса, мақта таяқшалар бар ғой, чистка дейміз ғой, сонымен қолдансаңыздар болады. Балаға бірінші жымиямыз, бірінші ат шауып келеді жаттығуын жасаймыз. Қане? Үстіп таңдай қағып, тұрып, тілімізді жоғары көтеріп, саңырақ құлақ жаттығуын жасаймыз. Қане? Аха, кеттік. Ды-ды-ды-ды-ды. Міне, осылай дірілді шығарып, күнделікті осылай балаға ры дыбысын қойсақ болады. Үй жағдайында. Өте мешіп біткен қыз. Рас, көп ақыл кеңестер айттыңыз. Гүлназ ханым, сізге көп рахмет. Көп, негізі ең басты жаңа сіз өзіңіз айтқан нәрсе ата-ана ғой негізі. Ата-ана. Балаға көп мән берсе, жаңа аяқ қолының да дұрыс болмауының себебінің салдарынан бала дұрыс көп әріпті айта алмау мүмкін, кеш сөйлеу мүмкін деген сияқты. Сондықтан балаларымызға мұқият болайық. Кәусар, көп рахмет келгеніңе. Рахмет. Күнің сәтті өтсін. Иә, сабағыңыз жақсы оқи, иә. Рахмет. Ей жаным. Жақсы, біз енді құрметті көрмен сіздерге алғыс айта отырып, қазір жарнамалық үзіліс жариялаймыз. Хабарда болыңыздар, алыстамаңыздар. Таң қайырлы болсын, құрметті көрермен, эфирде Оян таңғы хабары. Бүгін сәрсенбі, 14-ші желтоқсан. Біз эфирімізді жалғастырамыз, дәл қазір жұрттың жұмысқа асыққан уақыты. Бірақ ірі қалаларда соның ішінде Астана мен Алматыда қоғамдық көліктер жетіспейді. Ондай мәселенің бары да әкімдердің назарына ілікті, әзірше шешілген түйін жоқ. Автобустардың арасындағы жиіліктің ұзақ болуы салдарынан тұрғындар аялдамада ұзақ тұрады. Оның үстіне қазір күннің өте суық екенін ескерсек, мүлдем қиын. Нақты қанша уақыт күтеді, қоғамдық транспорттың адам санына қойылған регламенті сақтала ма? Сюжетте көреміз. Қазір Астанада ауа температурасы минус 17 градусы көрсетіп тұр. Мұндайда далада 5-10 минут тұрдың өзіде оңай емес. Бұл тек қыстың басы ғана, және әңгіменің де басы. Дәл қазір қала тұрғындарын әңгімеге тартып көрім келіп тұр. Ассаламу алейкум. Автобус күтіп тұрғаныңызға қанша уақыт болды? 2 минут. 2 минут апай, жалпы көп ұзақ күтесіз бе күніге жұмысқа барғанда келе жатқан кезде? Жоқ. 5-20 минутта күтемін, кекізде жарты сағат болады күтетінім автобусты. 5-10 минуттай. 5-10 минуттай бар. Бұлай сіз қоғамдық көліктің қызметіне көңіліңіз толады ғой, иә? Иә, толады. Ешқандай арыз өтініш жоқ? Бірақ кейбір кезде автобуста адам саны көп болып кетеді, тығыз орналасқанда қиын болады. Біраз тұрамыз, біраз күтеміз, 20-30 минуттай кейде одан да ұзақ болады. Қоғамдық көліктің қызметіне көңіліңіз толады ма? Көңілім толмайды, өйткені арасында таңертен час пикте адамдар көбеген кезде кішкене жиілеп автобустар жіберуге болады. Сол кішкен көңілім толмайды. Ал жалпы бұл мәселені шешу үшін не істеу керек деп ойлайсыз? Автобустар час пиктерде қосу керек. Бір жарты сағаттай уақытым кетеді. Қоғамдық көліктің қызметіне көңіліңіз толады ма? Кейде әртүрлі ғой, водительдерге байланысты деп ойлаймын. Әртүрлі. Ал қандай өтініш не арызыңыз бар? Жай жүрсе, потому что балалар ішіндегілер құлап қалады кейде, үлкен кісілер отыра алмай қалады сол кезде, баяу жүрсе деп ойлаймын. Бұрын кондуктор жұмасындай болушы еді ғой. Может, сол дұрыс болатын жар, чтобы контролировать, потому что мысалы кірген кезде мен қосшыдан еді, бізде автобус прям битком болды, прям кіре алмайсың.
она себебін түсіндірген кезде айтады да, көбісі QR-мен етпейді, карточкасын төлемейді. Из-за этого ана жақтан есептеген кезде, как будто адам аз кір жатқан сияқты болады ғой. Білмеймін, ары қарай уже по идее на совесть же әр адам өзінің несіне байланысты төлесе жақсы ғой, соның әсерінен ғой осындай проблемалар болады. Автобусқа кіретін адамдардың санына шектеу қойған дұрыс па? Мен жоқ деп ойлаймын. Керісінше автобустың санын көбейту керек шығар. Сосын мына қазіргі уақытта, мына кешкі жұмыстан қайтатын уақытта, таңертең жұмысқа баратын уақытта, сол кездегі автобустың араларын 15 минут, 20 минут емес, бір 10 минут, 5 минут көбейту керек. Сонда халықтың өзі де бір автобусқа артына екіншісі келетін болса көп мәмбейді деп ойлаймын. Автобусқа кіретін адамдардың санына шектеу қойған дұрыс па? Енді дұрыс деп ойламаймын енді. Көлігі жоқ кез келген астаналықты мазалайтын сұрақтың тарқатылмаған түйіні көп. Жылы аялдамалар қаланың барлық ауданында бар деп айту қиын. Алматы қаласының әкімі Ерболат Досаев аялдамада автобусы жарты сағат күтіп, қоғамдық көлікпен жүрген соң біраз кемшілікті байқапты. Мүмкін Астана қаласының жаңа басшысы Жеңіс Қасымбекке де бұл эксперимент пайдасын тигізіп қалар. Бұл менің жолаушы ретінде ұсынысым және өтінішім. Рас, таңертең тұрып, аялдамада көп күтіп қаламыз. Енді сол уақытта тіптен кешігіп, өзің үйден кешігіп шығасыңыз, өзі автобуста кешігіп біраз келмей қоятыны бар. Сол кезде біз не істейміз? Таксимен кетеміз. Дәл қазір, мысалы, сағат 8:38. Мен егерде осы біздің отырған Астана қаласы, Дінмұхамед Қонаев атамыздың есімі берілген көшенің бойында орналасқан Қазмедиа орталығынан, мәселен, мен өзімнің досымның үй жағы деп айтайыншы, Күйшідина көшесі, ол оң жағалау, сол жаққа егер осы жерден такси тапсырыс берсе, такси. Неше шақырым? Қазір. Шамамен? Күйшідина 4. 3.5 шақырым. Бұл жерде жаңағы эконом класс, комфорт классты бөлінеді ғой. Ең арзанының өзі 1680 теңге. 1680 теңге. Енді бұл кезде такси тапсырыс көп беретін уақыт. Иә, кептеліс уақыты ғой. Қазір барлығы адам көп болған сайын, тапсырыс көп болған сайын, кейбір такси жаңа қосымшалары арнайы жаңдай сұраныс көп болғаннан кейін тарифті де көтеріп жібереді бағасы. Иә. Ол күніне 3 рет болады. Мен байқағаным таңертең, түскі кезінде және кешкі мезгілде. Иә. Енді біз қазір осы тақырып аясында тікелей бізбен бейне байланыста отырған көлікті үйлестіру департаменті директорының орынбасары Әділ Сайынов мырзамен сұхбаттасқымыз келеді. Қайырлы таң, Әділ мырза. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң. Жаңа әріптесіміз Мағжанның сюжетін көрдіңіз. Иә. Алдымен сол сюжет бойынша өз ойыңызбен бөліссеңіз, және сұрақтарды қоямыз кейін өзге де. Иә, қазіргі кезде қоғамдық көлікте көп мәселелер бар. Қазіргі кезде қоғамдық көлікте 6 тасымалдаушы қызмет көрсетеді, 98 бағдар қызмет көрсетеді. Күн сайын 650 мың жолаушылар тасымалдау қызмет. Байланыс нашарлап кетті. Иә, байланыс үзіліп отыр. Әділ мырза. Ең қызық жеріне кеп үзіліп кетті ғой әңгімеміз. Қазіргі кезде 800-ден астам автобус линияға шығады. Қазір мәселеріміз ол қалаға 400 автобус жетпейді, қалаға 1000 жүргізуші жетпейді. Енді автобустар бойынша халық дұрыс айтады, автобустар көбейту керек бағдарда. Ол мәселені шешу үшін қазір осы қалалық әкімшілік, осы транспорт басқармасы, City Transportation компаниясы бірігіп, сол инвесторлар іздеп жатыр. Қазіргі кезде келесі жылға 3 потенциал инвесторлар бар. Ол 300 автобус, электробус автобустар алып келіп, қызмет көрсетейін деп жатыр. Ол 300 автобус, сол қазіргі кездегі қазір жүрген бағдарлардың санын көбейтеміз, аралы қысқартады. Автобусқа андай загруженность деген болады, сондай азайтамыз часпиктерде. Қашан дейсіз? Келесі жылда, 23 жылда бұйырса.
Ол енді бюджетке алынатқан жоқ ол автобустар. Ол автобустар осы жекеменшік кәсіпкерлерді алып келейін деп жатыр. Енді ол барлық жұмыстарын істеп жатыр. Біз осы қала әкімшілігі барлық көмек көрсетіп жатыр барлық салып. Енді сол автобус келгенде тағы да жаңа бағдарларда ұйымдастыру жоспарларымыз бар. Ол жаңа бағдарлар мысалы жаңа тұрғын үй кешендері салынып жатыр. Әділ мырза, мынау қазір қолма-қол жолақы төлеу әдісі тоқтатылып, жаңа картамен төлем жасайтын болып не істеді ғой, бастады ғой. Мен бір мақала оқығанымда осы Астана қаласында сол әдіс іске қосылғаннан кейін пәлен миллиондаған ай сайын шығын анықталады екен. Көп адамдар төлемей шығып кетудің амалын жасап, тауып әйтеуір сондай әрекетке барып жатады. Сол жайында не айтамыз? Я өкінішке орай ондай мәселелер бар. Қазіргі былай потеря дейміз ғой, жылдық потеря ол 2.5 миллиард теңге болып келеді адамдар төлемеген кезде. Ол 2.5 миллиард теңге ол адамдардың барлығы төлеген кезде олар осы жүргізушілердің жолақысын айлығын көтеріп алады. Осы жаңа автобустар сатып алуға болады, қазіргі тұрған автобустарға запасной частьтар сатып алуға болады, жөндеу жұмыстарын жасауға болады. Ондай сол көп осындай потеря болып тұр. Ықпал етеді бәрі. Енді оның шешімі бойынша қазіргі кезде біз ұсыныс беріп жатырмыз. Осы адамдарды айыппұл салатын ол тек қана полиция қызметкерлері. Енді біз ұсыныс беріп жатырмыз, ондай компетенцияны басқа осы әкімшілік органдарға беруге, осы айыппұл салу жұмысын жалғастыру үшін, көбейту үшін осы жұмысты. Неге десеңіз, осы тек қана айыппұл бойынша осы культураны көтере аламыз. Мысалы, қазіргі кезде Астана қаласында осы жылда 20 мың адам айыппұл салынған. Ол 100 миллион теңгеге асады осы айыппұл. Бірақ та ол былай факты бойынша біз фиксация бойынша 100 мың адам фиксация істедік. Бірақ та 100 мың ішінде тек қана 20 мың адамға айыппұл салынды. Неге десеңіз, ол полиция қызметкерлері, сіз білесіз, олардың жұмыстары көп, онда басқа өзектер болады. Енді сол үшін біз ұсыныс берді, бұл компетенцияны басқа органдарға беру үшін. Әділ мырза, қорытынды сұрақ болсыншы, мынау таңертең, кешке әсіресе көп байқап жатамыз, автобустардың есігі жабылмай қалатында етіп, адамдар ішіне қыстырылып кіріп жатады. Негізі осы Астанадағы автобустардың стандартта адам саны деген бар ма? Ол қадағалану керек пе, керек емес пе? Көбіне халық соған шағымданып жатады ғой. Ұрлық та сол кезде болады. Сіз дұрыс айтасыз, осындай талап бар. Жалпы автобуста 70%-тан аспау керек, мысалы ол 70 адамнан аспау керек бір автобуста. Былай комфорт ретінде жүру үшін. Бірақ та енді біз енді былай адамдарға айта алмаймыз, кешіріңіз, 70 адам отырды, сіз отыра алмайсыз деп. Адамдар жұмысқа асығады, осы емханаға асығады, тағы да шаруалармен асығады. Енді шаруаны шешіп жатыр, ол осы автобустар келейін деп жатыр. Және де мың жүргізуші жетпей бойынша қазіргі кезде категория D алу үшін осы ана көлік осы куәлігін алу үшін қиындатып кетті. Әділ мырза, былай деп қорытындылайықшы, сізге ең алдымен алғыс айтамыз, уақыт бөліп бізге сұхбат құрғаныңызға. Енді біз жаңа Мағжан әріптесіміз осындай қысқаша сюжет дайындады, өзіңіз бірер жаңашылдық бізді күтетінін айттыңыз келер жылы. Тағы да келер жылы алдағы бірнеше айда байланысқа шығып, қандай өзгерістер болған жайлы көрмемізге тағы бір айтсақ. Көп рахмет сізге, күніңіз сәтті өтсін, жұмысыңыз жемісті болсын. Ал құрметті көрермен, осылай ғана қорытындылай отырып, қазір жарнамалық үзілістен кейін қайта қауышамыз, сондықтан алыстамаңыздар. Жарнама емес пе не? Жарнама ма, жарнама емес пе? Мен жүрісерім құлағым айту керек. Кешіріңіздер, жарнама уақытын мен алдынан айтып қойған екенмін, кешіріңіздер, кеше жұлдыз сияқты әкімдер туралы эфирге жазып болды. Ары қарай жалғастырсақ, қазір қыстың күні көлік бұзылмау үшін не істеу керек деп айдар тағылған сюжет сіздерге кезекті тұр екен. Мен алдынан жарнама деп қойдым, кешірім сұрай отырып, санаттың материалын сіздерге ұсынамыз. Кеттік.
өзің қателесіп, кейін, «Аа, бұлай дұрыс екен ғой» деп өкінгенше, біреудің қателігінен сабақ алған дұрыс. Бүгін мен көлік жүргізушілеріне қыс мезгіліне арналған 5 лайфхак ұсынам. Біріншіден бас киім киіп жүріңіздер, өйткені суық тиеді. Қыста қар жауады, сол кезде көліктің үстіндегі қарды сыпырып тастаған дұрыс. Әйтпесе жүрген кезде ол ереді, жібиді және терезеге тамшылар болып ағады, ал ол сізге дұрыс көруге мүмкіндік бермейді. Ассалаумалейкум, ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум. Батыр, амандасып тұр осылай. Көлікті от алдырдық, одан кейін моторды қыздырамыз ғой. Мына жерде міне температура көрсетеді. Бұл 50 градустан асуы керек. Мына жақта оборот тұрады, ол 800-ге түсуі керек. Сол кезде ғана жүруге рұқсат. Одан кейін бірден жоғары жылдамдықпен жүрмеңіз. Мысалы, өзіңіз ойлап қараңызшы, сіз ұйықтап жатасыз да, сізді біреу ұйқыдан оятады да, бірден қатты жүгіре кетесіз. Жақсы ма? Жақсы емес. Көлікке де бұл зиян. Тағы бір кеңес. Аккумуляторыңызды жаңартып алыңыз. Қыс мезгілінде көліктің от алуы қиындайды, өйткені далада аяз, сондықтан қуатты аккумулятор болса, бірден от алады. Сіз жұмыстан үйге келдіңіз. Көліктің іші жып-жылы, дала аяз, таңертең тұрғанда терезелердің барлығын қырау баспасы үшін не істеу керек? Ол үшін 5 минутқа екі есікті ашып тастаңыз және сәл күтіңіз. Таңертең тұрғанда тап-таза терезе болады. Ассалаумағалейкум. Қайда доп кіріп кетті? Астына ма? Қане? Мәссаған добы қалып көріпті ғой. Байқа. Давай. Алып шық, кіре аласың ба? Қыс уақытында жанармай шақ келмейді. Оны барлық көлік жүргізушілері түсінеді. Ал үнемдеу үшін не істеу керек? Бұл сұрақтың бірден бір жауабы. Күшік салғышты ашамыз осылай. Және ішінде тура менікі сияқты артық зат болмау керек. Кейбіреулер мына жерге цемент деп алады, тағы да құрылғылар деп алады. Оның барлығы салмақ. Ал салмақ неғұрлым көп болса, көлік соғұрлым қиналады. Қиналған кезде жанармай көбірек кетеді. Ал музыкалық осындай керемет үзілістен кейін музыка әлемінен ешқайда кетпейміз, ары-ары жалғастырамыз. Қазір біздің студиямызға қонаққа келетін әнші, қалай деп айтсақ болады? Романтика ғой енді, әр талай. Мен енді өзім жеке басымды айтатын болсам, студенттік кезде жаңағыдай қыздармен танысып, өзімнің бір көңілін тапқым келген қызыммен болмай қалған кезде көлікте деп отырып музыкасын тыңдап бақырды қосыла болатын кездер болатын еді. Ол Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, әнші Құрмаш Маханов. Ассалаумағалейкум. Және де Құрмаш ағамызбен бірге. Қош келдіңіздер. Музыкант Нартай Сүгірбаев. Ассалаумағалейкум, Нартай. Қош келдіңіздер. Төлетіңіздер. Ал Құрмаш аға, 18-ші желтоқсан күні өтетін өзіңіздің концертіңіз жайында өзіңіз айтып беріңізші. Мен негіз біраз ақпарат менде тұр. Ең үлкен ерекшелігі десең де қалжыңдап алсам, мен 18 күн сағат 18:00 десең, сәйкестігі. Ол әдейі жасалған нәрсе деңізші. Бұл енді толық сенімдімін көрерменнің сондай күткені, әсіресе мен өзім қандай. Бұл негіз 21-ші қыркүйек өту керек болды. Көгізге белгілі себептермен менің дыбыстық байламдарымның жарамай қалуынан осы шегерілді. Бірақ сол қайырлысы деп отырмын, өйткені сол кездегі жоспарланған концерттен бөлік тағы да арасына дуэттер, жақсы дүниелер, жаңа әндер кіріп үлгерді. Бейне баян таныстырдыңыз. 16-шы қазан күні көрді. Кімдермен дуэт болады? Мен қазақ Роза Бағланова атындағы қазақ концерт концерт гастроль бірлестігінде эстрада бөлімінің жетекшісі болып жұмыс жасаймын. Менің бөлімімде жас әншілер көп, жігіттер мен қыздардан құралған. Бірақ бұл демек шәкірттеріңіз ғой. Енді шәкірт деп те айтуға болады, әрине. Сол жердегі көбінесе ұлдардан құралған дуэттер болады. Ол
Дидар Абдыхалық, Ербол Тәжібаев, Әлібек Әлмадиев, Әмре, Рухия Байдукенова. Рухия Байдукенова. Сосын дәстүрлі халық қазынасы бөлімінің Асқар Мұхият бауырыма лайық бір әнім бар еді. Ол екеуміз қосылып тағы бір әнді айтамыз. Олды жаңалық болады. Одан кейін ең басты мен қонағым Қазбек Құрайыш. Екеуміз ешкім естімеген судай жаңа ән дайындап жатырмыз. Әннің аты Арман. Басқасын енді сахнада көріп жүрміз. Және де мен мынадай нәрсені айтуымыз керек, құрметті Құрмашаға, құрметті көрермен. Елордаға енді елордаға келе алмай қалып, мүмкін жоспарлап, өзге де қалалар тұрғындары сіздің шығармашылығыңыз сүйетін қауым Инстаграм арқылы тамашалай алады. Тамашалай алады тікелей эфирде. Біз қолымыздан келгенше және ол тікелей эфирді концерттен бұрын бастаймыз деп арасында қызық шыжықтарында көрсеткіміз келіп отыр. Бір ғана айтып кететін нәрсе, ол Қазақстан концерт залының ішінде тікелей эфир болған кезде ол жерде үлкен аппарат тұрады, дыбыстық, соның толқындарының салдарынан сәл-сәл дыбыс емес, мүлдем эфирге кедергілер болуы мүмкін. Сондай кедергілер болып атса, түсіністікпен қарарсыздар деген үміттеміз, сіздерге солай сұраймыз, бәрі дұрыс болады. Құдай қаласа, бүкіл Қазақстан тіпті басқа шет елдегі өзіміздің азаматтарымыз, достар, баршаңыз тікелей эфирде ол концертті көре аласыздар. Бәрекелді. Біз өте қуаныштымыз келгеніңізге. Енді біз Нартай Мырзаның қолына арқалап алып келген гитарасын оқталып отырғанын көріп отырмыз. Қандай шығарма орындамақсыздар? Кездесулеріміз әрдайым осындай жақсылықта, қуанышта болсын. Қоштасу бір жыл болса да бірақ күндей өтсін деп кездесу мен қоштасуды орындап берейік. Тамаша, кеттік. Сенсіз арман бекер ғой, көңіліме сырласу. Өмір заңы екен ғой, кездесу мен қоштасу. Қиналсаң да көнерсің, басқа түскен тағдырға. Жаным оған не дерсің, жеткізбесе арманға. Енді маған сен бір елессің, сен ұмыта алар емеспін. Жанарымда қалды елесің, сен ұмыта алар емеспін. Аңсап сенде жүрсің бе, жанарыңды талдырып. Атқан сайын әр күнге, үміт отын жандырып. Мезгіл өтіп барады, кеттің менің хабарсыз. Жүрексіздіп жанады, көніп келем амалсыз. Енді маған сен бір елесің, сен ұмыта алар емеспін. Жанарымда қалдың елесің, сен ұмыта алар емеспін. Енді маған сен бір елесің, сен ұмыта алар емеспін. Жанарымда қалды елесің, сен ұмыта алар емеспін. Бәрекелді. Тамаша. Мен Құмашаған, мынандай нәрсені енді қазір енді қалайша айтқым келіп тұр. Өмірде Құрмаш ағамен мен біз енді жеке былай таныспыз да, әр әнінің жазылу тарихын, оған болмаса бір сәттің қалай ықпал еткенін деген сияқты бір сәттерді сондай әдемі айтасыз. Негізі сол нәрсені сізге бір әдетке айналдырып Инстаграмға да салып тұру керек сияқты. Камераны, фронталды камераны қосып қойып, жазып, көрерменмен бөлісіп, дәл сол сияқты бір өзіңіздің әндеріңіздің ең сүйікті бір сәтін айтып беріңізші. Еске талай тарихын, осы бір әнін осындайдан бір пайда болған еді, өздеріңіз жақсы біледіңіз деген сияқты. Мен концертте бір әдемі бір кіріспе жасағым келіп отыр, бір әнге байланысты, ол болашаққа хат деген ән. Мен өзімнің аяулы жарымды шыны керек жаратқаннан өте көп уақыт сұрадым, өте көп уақыт іздедім. Бір күні тіпті шаршағаннан ән жаздым, болашаққа хат деп. Сені көрем жанар бағым,
келер күннің келбетінен самал болып сол арманым толқынға тербетілем деп басталады да, өзіңді іздеуден шаршадым, көнемін деп келеді сондай сөздер. Керемет. Сол әнді қалай жаздым, бір айға жетпей келіншегімді таптым және бір айдан кейін екеуміз үйлендік. Содан Аллаға шүкір, қазіргі күнде екеумізде үш ұл бар. Аллаға шүкір, енді тату тәтті мәміледе, жақсы мәміледе өмір сүріп жатырмыз, Аллаға шүкір. Бір қызығы сол әнді бір інім бар менің, өзі басқа кәсіптің, басқа саланың азаматы болғанымен әнге өте жақын және өте жақсы орындайды. Бір саламат дегенін, Қарағандының тумасы Жәйремнен. Сол аға мына әнді мен айтайыншы, аға мен мына әнді айтайыншы, әй бұл менің өзімнің әйелім шығарған ән ғой деп бір екі жылдай көнбей жүрдім. Бір екі жылдан кейін барып ойлаймын, әй мен мақсатыма жеттім, ән мақсатына жетті, осы саламатқа берейінші деп. Ол 32-де әнді бердім, бойдақ едім. Осы әнді орындады да бір жылға жетпей үйленді. Қазір екі кішкентайы бар. Енді осы кеште сол әнді мен әміреге орындатайын деп жатырмын. Әмірені өздерің білесіңдер, ол да бойдақ, құдай қаласа жақсы ниетпен беріп жатырмын. Енді мен керемет ырымға сенемін деп айта алмаймын енді, бірақ сондай жақсы ниетпен эстафетаны. Ол бастағы ниетіңіз еді ғой сіздің. Иә, бастағы ниетім. Сонымен бүкіл қазақтың бойдақтарын осы әнмен сондай деп отыр көрермендер қазір. Үйлі қылып, иә. Иә, баласын, інісін, ағасын үйлендіре алмай жүргендер қандай ән өзі ол деп бәрі ойлап қалған шығар. Ол әнді көру үшін сол күні сол концертке келіңіздер, астаналықтар және Астана қаласының қонақтары, немесе тікелей эфирден бақылап отырыңыздар. Енді Құрмаш аға, қараңыз, біз сізді қазіргі жастардың, жас буын өкілі, жаңа Әміре, басқа да әншілердің хит болып жатқан әндерін тыңдап, оларға өз бағаңызды қалай бергеніңізді білеміз. Олардың жаңа қалай орындағандарыңызды бір екі рет көрдік. Сіз айтпақшы, мен сізді жақында Жайдарманның сахнасын көріп қалдым ғой. Ол да бір қуантты негізі. Құрмаш аға мен Жайдарманның екеуі бір ешқашан қалай дейді? Иә, сорпасы бірге қайнамайтын түсінік. Мен өзім шыны керек Есен бауырым бір аңғай шақырады, құрыке келіңізші, Әділғазы мүшесі болыңызшы дейді. Мен айтам, әй мен юмор екеуі мүлдем екеуі екі айдала теңіздің мұхиттың екі жағында жатқан адам, мен юморға мүлдем жоқпын деп қанша рет айтып, сонымен алып қашып жүрсем, бір күні жаңағы Қызылордадан келген команда маған, Құрмаш аға, ойбай сізге осындай кішкентай ғана қысқа неміз бар еді, соны келіңізші деп. Сосын тәуекелетіп бардым. Былай жақсы шыққан сияқты. Сіз жай жақындығыңыз емес, ол жердегі ең бастысы өзіне өзі ирония деген нәрсе, қазір мысалға көп өнер адамдарының бойынан көре бермейтін қасиет қой. Сіздің залға шыққан кезде өзіңіз есіңізде қалды ма, халықтың реакциясы қандай болғаны? Ой, керемет болды. Ешкім Құрмаш аға Жайдарманда сахнада отырған мен Құрмаш аға шыққан кезде мен оны көрдім, ең бірінші рет көрдім осыдан бір жыл бұрынғы Жайдарманда болды ғой деймін. Иә. Кем дегенде бір жарты жыл бұрын. Сосын ойламай, бұлар неге мен тегімді бүйтіп кішкене мазақ қылды екен деп ішінен ойлап қалған, мен басқа жерде қалжыңдауға болады ғой деп. Сөйтсем дәп сол қалжыңды маған айтып отыр да, осындай енді осыған кері не өздерінің жауап қайтарды. Керемет, өте әдемі болды. Құрмаш маған үйде ме дейді де, енді сонымен үйде деп. Бірақ ана менің ана жердегі жауабым бір жағынан күлкіге айландырғанымен мен өзекті мәселені айтып кеттім ана жерде. Өте, өте, өте. Менің кегім сендерге ойыншық болды ма деп. Енді Қазылар алқасының құрамын шақырып жатқан болса барыңыз. Және бір қызығы, сол мен шақырған команда бас жүлдені алып кетті ғой. Олар финалда өздерінің ең қорыққан қарсыласын жеңіп кетті. Финал емес, жартылай финалда мен қатысқан кезде. Сонымен олар маған осы күнге дейін рахметін жаудырды. Әли бауырым. Үлкен, негізі мен өзім Жайдарман ойнаған адаммын ғой. Біреуден бір өтініш жасап, бізбен бірге қолдау көрсетіңізші деген кезде келісім алған кездегі бақыт сезімін мен жеткізе алмаймын, айтып сөзбен айтып. Енді Құрмаш аға, жаңа мен айтқан сөз ғой енді әндер. Қазіргі хит болып жатқан қай әншінің әнін сіз өз сарыныңызда, өз стиліңізде орындап бере аласыз деп сұрайыншы. Бізде мысалға бірнеше нұсқа бар, ол Еңлік, Мархаба Саби, Ұнайды Мағаны, Шиза. Шиза. Негізі кез келгенін жасауға болады. Иә, өзіңіздің қалауыңыз бойынша кез келген біреуін көрерменге. Қазіргі хит болып жатқан жастардың әнін Құрмаш маған қалай орындайды екен деген сауалға өзіңіз орындай отырып
бір тыңдап алсаңыз, есіңізге түсіріп алайын дейтін болсаңыз, қойып бере аламыз қазір. Қай ән таңдайсыз? Жоқ, ол әнді бір тыңдап, мен енді сөзін жатқа білмеймін олардың ешқайсысын. Олай болса, былай жасасақ, гитараны өз қолыңызға аласыз, мен Нартайдың қолына планшетті беремін, міне, сөздері бәрі жазылған менде. Біз сізді құр жібермейміз, құрмашаға бір жабыстық па болды дейсіз. Қаналған жерден қаналға көмек. Мен Қазбек Құрайыштың таным таптым ғой сенің. Мына Марқабас Сәбидің әнші. Анау бар, кетті лақты ол тыңдамайды деген бар. Айтпақшы, міне. Марқабас Сәби. Марқабас Сәби, ұнайды маған. Немесе Калифорния. Калифорния бар, айтпақшы. Мұнға барып, терезесін қақтым деген. Үлкен болсаңыз болады, керегіңізше. Нені айтсам? Марқабас Сәбидің ұнайды маған, не, Нартай? Қайсы? Қар. Қандай? Қар. Мұнға барып, терезесін қақтым. А, жоқ, ол басқа. Күйге тұра баттым. Калифорния. Калифорния, қар. Қырға бар. Мұңнан алған жастың бәрін сырған аттым. Тыңдап алайық аға бір. Жа, құрмаша қарайыз, бір тыңдап аламыз, сосын сіз ал. Калифорнияның қарын орындайды құрмаш маған. Мұңға бағын суықтың деп. Жа, дұрыс айтып бастап атқан негізі мен. А, е, ал кеттік. Мұңға бар, терезесін қақтым, күйді тұрап аттым. Қырға бар, мұнан алған жастың, бәрін сырған аттым. Басқа бағын мені іздеп, неге жаным жабырлайды. Көз жанарым әлі байлауды, байлауды өзіңе. Бастағаным болсын дедің, енді әнім сыбырлайды көзіңе. Мұңға бағын су күнде қалғанда. Мұңға бағын суық күнде қалғанда. Жылытатын адамымды арманда. Дөңгелеген ғаламшардың ішіне мен сені жасаймын қардан да. Қасында бұлай маған дейді, қат салма салып қойдыңдар. Енді, мен айттым ғой жаңа сізге, қолқа сауға құштарланы отыр едік орында атқызды. Маған жастардың барлығы ұнайды, бір жақсысы кеше премия болды, Беу деген. Сол Беу премиясында жастардың бір номинациясында маған жүлдені атап, табыстау, құрметі маған бұйырды. Сол жерде айтып кеттім. Біздің жастардың қандай жанрда әнді орындасы да, бірақ өзіміздің ана тілде орындап жүргендері мен үшін үлкен қуаныш. Мен еліміздің, халқымыздың болашағы үшін уайымдамаймын деп айтуға болады. Құдай қаласа, ән өнерінде қазақ тілі өзінің орнына, өзінің шыңына тиесілі өзіне келетті болады. Жастардың қазақ ана тілімізде ән айтып жүргендеріңізге, сіздерге респект дедіңіз ғой. Қали бауырым, молодец. Қали Фарния, молодец. Қали Фарния. Қали Фархат есімді. Қали Фархат. Енді, Құрмашаға, жаңа өзіңіз кешіңіздің арнайы қонағы деп Қазбек Құрайышты айтып қалдыңыз. Қазбектің соның бір әнінен үзінді бір орындап берсеңіз, қандай ән шырқалады әні? Жаңағыда, өзіңіздің стиліңізде ғой айтып. Қандай анадан туған сен еркем, мінезі көркем. Ят болды.
қолдау сәз текстін білмей қарым, бірақ осы... Жоқ, былай анонс жасайық. Ол мына әуеннің текстін естігіңіз келсе, 18-19 күні. Мен кешімде екеуміз жаңа ән орындаймыз, дуэт. Сосын мен оның қолға салдым, таптым ол сен орындап бер деп. Мен әлі сөзін жаттап үлгерген жоқ, бірақ бір шумағым болса да мен орындауым керек Қазыбекке қосылып онлайнында. Екеуміз қосылып екенде орындасып деп отырмыз, Құдай қаласа. Енді біз Құрмашаға осы сіздің концертіңізге орай Оян QZ Instagram парақшасында көрермендер арасында 30 ойын өткізгіміз келіп отыр. Қымбатты көрермен Оян QZ Instagram парақшасында бақылаңыздар, көріңіздер. QR мына экранда тұр. Телефон камерасын бақтасаңыз болғаны, сілтеме арқылы Instagram парақшамызға өтесіз де ойынға қатысып, Құрмаш ағамыздың 18-19 күні сағат 18:00-де өтетін концертінде екі билет ойнатылады. Өзіңіздің жақыныңызбен барып, керемет классикалық музыка тыңдап, кеште рахаттан ләззаттан қайтсаңыз болады. Ау, екі емес 20 билет екен ғой. 20 билет, кешіріңіздер. 20 билет. Мәселен, 20 билет берген сияқты едім деп ішінен ойлап. 18-ін алма, сат жібергенде екеуін ғана ойнатып отыр дейсің Инстаграмда. 20 билет деген. Мен солай істейін деп болмай қалды, Құрмашаға біліп қойдысың. Жасам, енді Құрмашаға ең басты қазір көрермен біліп отыр, сізді танып отыр. Сіздің енді бір хитіңізден, бір хитіңізді орындауыңызды біз сұрамасқа болмас, бір әдемі әніңізді орындап, көрерменнің құлақ құрышын қандырсаңыз. Мен осы биылғы 2022 жыл өте берекелді. Менің сонау 25 жыл, 20 жыл бұрын жазылған әндерінің екінші тынысы ашылып, жастардың арасында өте сондай бір көп орындалып жүрген әндердің бірі болып отыр. Ол мен үшін өте үлкен құрмет, маған үлкен қуаныш. Байқап отырсаңыздар, мен берген подкасттарда, берген сұхбаттарында әр әннің өзінің тарихы, оның ішінде бір 9 ән бір кісіге кезінде арналған, мысалы соның жалғасы әлі жазылып келіп деп. Мысалы кездесу мен қоштасудың жалғасы бар, ол кіршіксіз мұң деп аталады. Ал аңсарым осы күнге дейін әлі актуалды болып келатыр, менің бақытым орай. Аңсарымның да жалғасы шықты, ол Онайды деп аталады. Ол Онайды әні бейнебаянмен жақында жаңа өзің айтқандай шықты. Ол концертте жаңа нұсқасы оркестрмен орындаймыз. Ал енді сол әндердің бірі аңсарымды. Иә, бітейік. Мен концерттегідей өзімді сіздің концертіңізге енді мен жүргізіп шақырған жоқ, ең болмаса өз эфирімді өзім жүргізуші отырғаннан кейін. Дәпші әдем білеп көрдімді келдіріп бірген сөз. Алмаз, әлді кеш емес, менің концертінің басын ашып білсең де сені. Құдай қаласаға. Жақсы, эфирден түсі өлеземіз деп. Құрметті көрермен, назарларыңызда Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, әнші, композитор Құрмаш Баханов «Аңсарым» әніме. Сен іздеп күні жиекке жағылады, қызылда жасау дүние құбылады, жанарыма кеп түйір жастығылады. Сезімім тамшы әйнекке бұрылады, сыңар аққудың сыңсиды сынық әлі, соланды жаным өзіңдей кім ұғады. Сағындырған күнім сен, ойладым бүгін қайралмастан рас па кеткенім. Сағындырған күнім сен, ойладым бүгін саған болған менің көктемім. Алмасып күнмен көгімде ай қалады, терезесінен көңілдің ай қарады, тарыдай ғана жомыр жер айналады. Мен емес сені қара түн аймалайды, жарық күнімен жылытқан бар ғаламды, жүргенсің ау мекендеп қайғаланы. Сағындырған күнім сен, ойладым бүгін қайрылмастан рас па кеткенің. Сағындырған күнім сен,
бүгін сен ойладым бүгін сағым болған менің көкемім. Бәрекелді. Құрметті Құрмаш аға, құрметті көрермен, рахмет келгендеріңізге. Концертіңіз сәтті өтсін, бүгінгі күніңіз сәтті өтсін деп тілейміз. Нартай, сізге де көп алғыс білдіреміз. Ал құрметті көрермен, сіздер алыстамаңыздар, біз әлі жалғастырамыз. Жарнамадан кейін студияда қайта қауышамыз. Туған күнің менен, туған күнің менен, туған күнің менен, таңшолпан, туған күнің менен. Ассалаум ағалейкум, 30-ға толып оянған таңшолпан, әріптестер! Айтарларыңыз көп болсын деп тілейміз. Таңшолпан бізбен қазір тікелей байланыста тұрды. Сөздеріңіз өтімді де көрнекі болсын дейміз. Және тура біздікінде әрефелеріңіз әдем болсын. Әріптестер, көрерменге деген адалдық азаймасын, мың жасаңыздар. Оян таңғы хабардың атынан шын жүректен құттықтаймыз. Оян да құттықтайды сіздерді. Ал кеттік? Ал, я, біздің оян ұжымының атынан, хабар арнасының атынан біздің әріптестер гүл табыстады. Эфирден кейін шай ішейік. Мына тортпен. Сіздерден гүл, сіздерден гүл, бізде тортпен бірге отырып шай ішейік. Я, эфирден кейін осы тортты сіздерге біз алмас екеміз абарып береміз. Содан әріптестер болып шай ішеміз. Құтты болсын! Бағдарламалардың бірі және бірегей 30 жылдық тарихы бар Таңшолпан бағдарламасын ғұмырын сіздерге де жұғысты қылсын. Ғұмырларыңыз ұзақ болсын. Рахмет көп-көп. Рахмет, сау болыңыздар. Ал құрметті көрермен, әріптестерімізді құттықтадық. Енді әрі қарай жұмысымызды жалғастырсақ, бала тақырыбы, баланың өзіне сенімді не сенімсіз екенін сұрақтар арқылы бақылай аламыз ба? Ғалия тексеріп көрді, бірге тамашалаймыз. Өзіне сенімді болу бұл жақсы тәрбиенің жемісі. Осыған орай біз бүгін бүлдіршіндерге сұрақтар қою арқылы олардың өзіне қаншалықты сенімді екенін көреміз. Білмі. Әдемі. Сосын? Қаталды. Я умный. Но я злюсь иногда. Хорошо пишу. Молодец. Красивая. Нарядная. Прекрасная. Супер. Егер сен өзіңнен бірдеңе өзгерсе алсаң, ол не болар еді? Пендесі болады. Түріңді. Түрің ұнамайды ма? Ничего. Идеально. Сен бір күні басқа біреу бола алсаң, кім болар едің? Адина. Неге Адина болғың келеді? Сәл. Ешқашанда қандай жағдай болмасын, балаңызды басқа балалармен салыстыруға болмайды. Балалар өзінің басқалармен салыстырған сезінген кезден бастап, өзгелермен ара қатынасы нашарлайды. Ол кім Адина? Адина вообще. Неге асхат болар едің? Қолды сияқты. Ешкім? Человек-паук. Пожарным. Ата-анаң сені жақсы көреді ме? Да. Соңғы рет ата-анаң қашан құшақтады сені? Адинаны құшақтады. Кез келген сәби анасының жылуын аңсайды. Сондықтан алғашқы күндерден бастап балаңызға өз құшағыңызды ашып жылулық беру керек. Баланың жалғыз еместігін білдіріп мейірімге бөлеңіз. Ата-анаң сені жақсы көреді ме? Иә. Соңғы рет ата-анаң қашан сені құшақтады? Бүгін. Бүгін? Не деп құшақтады? Жақсы көрем деді. Саған ұнай ма сені құшақтағанда? Күніне неше рет құшақтағанда? Ата-анаң сені жақсы көреді ме, қалай ойлайсың?
Сені соңғы рет атаңа қашан құшақтады? Е? Білмеймін. Ну, конечно. Много раз обнимали. Всегда. Сенде ешкім білмейтін құпия болса, кімге айтар едің? Папам, атам. Үлкендер жас баламен сөйлесіп, оның ойымен санасуы маңызды. Тіпті бұл сырт көзге ыңғайсыз болып көрінсе де, балаңызды тыңдай біліңіз. Оны ешқашан елемей кетіп қалуға болмайды. Тек сіз баламен ақылдасып сөйлессеңіз ғана, ол бала тұлға ретінде қалыптаса бастайды. Сонда ғана ол өзіне деген сенімді арттырып, болашаққа қадамды нық басады. Классно, он все где-то хранит. Саған қошемет сөз естіген ұнайды ма? Да. Қандай қошемет сөз естідің сен? Бір нәрсе береді маған. Бір нәрсе береді, бірақ қошемет сөз айтпайды ма? Ешқашанда қандай жағдай болмасын, балаңызды басқа балалармен салыстыруға болмайды. Балалар өзінің басқалармен салыстырған сезінген кезден бастап, өзгелермен ара қатынасы нашарлайды. Саған қошемет сөз естіген ұнайды ма? Қандай сөздер естігенсің ең жақсы? Ешкімде жоқ. Иә. Білмеймін. Иә. Білмеймін. Конечно. Солнышко. Потом на меня улыбается. Называет меня планета. А потом называет меня... Милая. И называет дочь меня. Егер сені біреу мазақтыса, не істейсің? Онлайн. Әке-шеше тарапынан болған қолдауға сүйеніп, бала басқалармен қарым-қатынаста оң нәтижеге қол жеткізеді. Мұндай бала белсенді және көтеріңгі көңіл-күймен барлық қиыншылықтарды оңай еңсереді. Қашам. Білмеймін. Білесем. Нелікі боламын. Оламын. Білмеймін. Я их просто ударю. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Біз әрі қарай ақпараттар легін туризм тақырыбымен жалғағымыз келіп отыр. Жыл басынан бері елімізге 12926 адам кірсе, 21875 адам шығып кеткен. Көбісі ТМД елдерінен келген. Олар жоғарыда айтылған сандардың 85%-на тең. Одан бөлек 18000 этникалық қазақ тарихи отанына оралып, қандас мәртебесін алды. Бұл да бір қуантарлық көрсеткіш. Тиісінше биыл басқа елдерге көшіп барған мигранттар саны 3,2%-ға артты. Басым бөлігі Алматы, Астана, Шымкент қалаларынан. Әрине ел көремін, жер көремін деп шекара асқан жақсы. Кейін туған жерге келіп, көрген білгенді пайдаға асырсаң қандай керемет. Ондай кезде уақытша елден жырақта болғаның айыбы жоқ. Өте дұрыс айтасың, Жұлдыз, сенің сөзіңе. Біздің келесі қонағымызды қосылар анық, өйткені ол кісі саяхатшы, тревел-блогер. Асықпай отырып тілдескіміз келіп тұр. Студиямызға едіше шақырайық, тревел-блогер Мөлдір Қасымбаева. Қайырлы таң! Оян Хабарұлы мен Мөлдір Қасымбаева, қош келдіңіз. Қайырлы таң, сіздердің ояндарыңыз ұнап қалды маған. Біз өзімізге керек қоям, бірақ. Менде де тура осындаймыз. Бар ма? Байқаңыз, осы студияның қожайын сол негізі. Енді Мөлдір ханым, біз жаңа айтып отырмыз ғой. Тревел блогер деп сізді таныстырып отырмыз. Тревел блогер деген... Көрерменге түсінікті болу үшін қанша мемлекетте болдыңыз, қалай сапарлайсыз, амалдарыңыз туралы айтып берсеңіз? Менің саяхатымның ерекшелігі бұл мен барған жерімде бүкіл жерлерді көрсетіп, қанша теңге кетті, қанша шығын шықты, және де барған жерлерімде өте керемет әдемі жерлерінде әдемі суреттер жасауға тырысамын. Сонымен ерекшеленеді. Ал негізінде мен өзім саяхатшы боламын деп өзім ойлаған жоқпын. Солай аяқ асты солай болып қалды. Бірінші рет барғаннан кейін бұл ауру сияқты бара бергім келеді екен. Саяхатшылар көп солай айтады. Әдетке айналып кетті. Бір жағынан қалай айтады қазақша, духовное развитие. Рухани жағынан байысын, дамысын, көре бергім келеді, көре бергім келеді.
Қандай мемлекетке бардыңыз ең соңғы? Соңғы осы бір ай бұрын Индияға барып келдім. Маса, қай бөлігі? Индияның Дели, Варанаси, осы именно осы Варанаси деген жерлер, ол нағыз Индияның қалай өмір сүріп жатқанын көрсететін жерлер. Ал Мумбай деген, Гоа деген жақтар бар, ол жақта туристтер демалады. Мен сол әдейі сол қалай өмір сүреді, Индия халқы, соны көрсеткім келіп, сол жаққа бардым. Ең алыс деген бір мемлекетте бір біздің қазақстандықтар кездестіріп қалған бір кездер болды ма? Көп кездестіреміз қазақстандықтар. Сол жерде жұмыс істейтін де. Мысалы бір қызық қандай жағдай айтып бере аласыз? Қызық жағдай қазақстандықтармен кездесіп қалған кезіңіз. Қалай кезігіп қалдыңыз? Біз бір кезде Кореяда келе жатамыз да, Кореяда. Пусанда кешке жақын күні бойы қыдырып, жерлерді көріп, үйге қайтып бара жатқан кезде цитофорда тұрамыз, әңгімелесіп, қасында досым бар, екеуміз әңгімелесіп тұрған кезде қазақша сөйлеп. Бір қызы айғай салады, сіздер қазақсыздар ма деп, қазақша сөйлеп тұрсыздар ғой деп. Аяулым деген қыз екен, осы Астананың қызы. Сол кезде танысып, сөйтіп, случайно сөйтіп, қазақша сөйлеп тұрғаннан көріп, танысқан жағдай бар. Өте қуанасың, туысыңды көргенде қуанасың, шетелде қазақ адамды көрсең, өте ыстық көрінеді. Құшақ таба алып танымасаң да сондай. Жалпы енді туризм деп жатырмыз ғой, Алмас. Қыс мезгілінде қай елге, қай мемлекетке барған дұрыс? Қыс мезгілінде арзан шығатын. Арзан жанағы. Және демалыстың да екі түрі бар ғой. Белсенді демалыс және жағажайда жат демалыс деген. Менікі сол екіншісі. Мен енді жас болған соң мен белсенді демалысқа кішкене жақынмын. Бір рюкзагымды асып алып, бүкіл жерді аралап, көріп, тау тасы аралап кетеміз. Қыстың күні жаңағы Индия, Гоаға барса болады, өте арзан ол жақта. Египетке баруға болады. Енді Дубай демеймін, Дубай өткені өзі кішкене қомақты қаржы керек болады Дубайға демалу үшін. Сол себепті сондай Египетті айта аламын, Гоаны айта аламын. Мөлдір ханым, қысқа ғана көрерменге, мысалға көп адам, көп саяхатшылардың айтатыны бар, көп жоспарлай берсең, ол жоспар болып қала береді. Алу керек те, кете салу керек те. Сол үшін адамға не істеу керек, не болу керек, мақұл түсінікті ақша, ең киімі қанша ақша болу керек және деген сияқты жиналып кете салуға не керек? Негізі мен өзім билетті бір ай бұрын сатып аламын, отырамын да. Мен оны Инстаграмда фотолар көріп қаламын да, мен осындай фото жасағым келеді, мен осы жерді көргім келеді өз көзіммен деп. Забронировать ете саламын да, билетті сатып ала саламын. Уже бір ай бұрын алып қойған соң оны уже өткізем. Арзандау шығады, иә. Содан кейін бару керек болады. Бір айда менде уақыт бар ақша жинауға. Мен 500 мың минимум жетеді бүкіл жерге. Барып келгенге? Қанша күнге? Бір аптаға. 500 мың бір аптаға. Біз Грузияға былтыр бардық, 200 мың жетті. Енді мен бірақ өзіммен бірге көйлегім, прокат, көп нәрсе, фотосессия ақша шығарамын негізі. Өйткені фотосессия жүрсесіз. Ал онсыз, негізі онсыз, одан да арзанға шығады. 200-300 мың теңгеге? Енді Грузияға болады, 200 мың, Турцияға болады. Ал енді 500 мың ол уже Еуропаға, егер өзіңіз жүрсеңіз, 500 мың жетеді. Ал егер турмен барсаңыз, уже 2-3 миллион деп кетеді. Енді бұл сұрақты біз айтарымыз, енді рас кейде ақшамыз сәл артыла қалса, негізі үйде жөнді жұмысын жасаймыз деген сияқты. Я, бізде жұмыста еңбек демалысын алған кезде де үйдегі шаруаға негізі, әйтеуір бір рет көп адамдардың айтары сол, бір қиып уақытты, ақшаны үнемдеп, әйтеуір бір мың теңгелеп, екі мың теңгелеп жинай-жинай жүріп, бір рет саяхатқа шығып келсеңіз, бітті ол дерт, әдет, ауру, жаңағы шыққың келіп тұрады және өзіңіз айтқанда рухани демалыс, ал одан асқан қымбат әсе қазіргі өмірде жоқ деп айтатын шығарымыз. Дей отырып, Мөлдір ханым, біз қазір сізге бір ойын ұсынғымыз келіп тұр. Қан деп ойлайым? Тяньшань шығар. Мына оң жақтағына, білмеймін бір... Мына бір Швейцария сияқты. Швейцарияға келетін сияқты. Таулардың бәрі Швейцарияда сияқты айта беріңізші. Алматы бек шарайды, Алматы да. Алматы. Бірақ мына жағы сол жағы Алматы, оң жағы Алматы. Жауабын көрейікші. Сөйтсе екеуі екі жақтан түсірілген сөйлеп. Мұстау, Юха дейді. Эверест. Ана Эверест екен. Географияға мұғалім мен қазір көріп, шегесін көріп отқан жоқ. Ал жақсы, келесі. О! Мынау бізде каньон, иә? Қайсысы? Мынау Чаринский каньон, Шарын каньон, иә. Мынау енді Ақтау емес па? Ақтау жақта осындай көрген мен. Мынау сол жақта сөйлеп Шарын, Шарын, иә. А оң жақтағы?
Ақтаудағы божыра жақып қойдым. Осында көрген болатын. Көрек шал? Жоқ. Үлкен каньон. А, Гранд каньон. Ол Құрама штаттарындағы жер емес пе? Қиын керіш дейді. Бірінші тестіп тұр. Онда осы жерге бару керек сізге. Қазақстанда. Міндетті түрде. Кеттік. Кім дайындады осы суреттерді? Өте қиын суреттер енді. Семей. Семей деп ойлаймын мен, Турция ма еді? Жоқ, Семей. Семей, Стамбул. Келесі. Бұны тауып қойдық, келесі беріңіздерші. О, а, мынау... Қайынды. Иә, қайынды, 100% дейміз. Ал сол жақтағы, бұл да бір Америка жақ сияқты, иә? Канада ма? Канада жақ қойды. Канада желік. Иә, Канада дейкшек. Жауабы қандай? Исландия. Иә, Исландия дейді. Радонды көл. Болмаған екенсіздер, қойындыршы. Енді бұл не деген сөз, Мөлдір ханым, қарасаңыз, сұртқа шет елге шықпай жатып, өзіміздің де жерімізді, байтақ елімізді бір аралап алуымыз керек. Біраз жерді көріп алып, шет елге барып, өзіміздің елімізден салыстырып жүріміз керек. Мен көп жерде болдым, Қазақстанда да. Көп жерде аралап. Бірақ енді ракурс әртүрлі болып тұрған шығар жерде. Сіз мүмкін сосын халық ауыз арасында, халық арасында басқаша атау болады, көбіне сондай ғой. А географиялық ресми атау басқаша, ол басқаша болып жатады. Енді сізге Мөлдір ханым көп рахмет айтамыз. Әлемнің қанша мемлекеті бар, қанша керемет жері бар, барлық жерінде болып қайту бұйырсын деп тілейміз. Күніңіз сәтті өтсін. Рахмет. Ал біз құрметті көрермен жалғастырамыз. Бізде қазір жарнама. Содан кейін жалғастырамыз қайтадан. Алыстамаңыздар. Қайырлы таң. Құрметті көрермен, эфирде Оян таңғы хабары. Алмасы ойланып отыр. Келіспей бастап алдық, әдетте біз сіз бастаңыз, мен бастаңыз деп бөлісіп отырамыз. Құрметті көрермен, өздеріңіз жақсы білесіздер, қазіргі таңда Астанада әсіресе көп қалалардың үлкен проблемаларының бірі ол жолаушылар көліктерінің жетіспеушілігі. Тұрғындар автобусты қанша уақыт күтеді, қоғамдық транспорттың адам санына қойылған регламенті сақтала ма? Қазір сюжеттен білеміз. Он 7 градусы көрсетіп тұр. Мұндайда далада 5-10 минут тұрдың өзде оңай емес. Бұл тек қыстың басы ғана, және әңгіменің де басы. Дәл қазір қала тұрғындарын әңгімеге тартып көрім келіп тұр. Ассалаумалейкум. Автобус күтіп тұрғаныңызға қанша уақыт болды? 2 минут. 2 минут, апай, жалпы ұзақ күтесіз бе күніге жұмысқа барғанда келе жатқан кезде? Жоқ. 5-20 минутта күтемін, кекізде жарты сағат болады күтетінім автобусты. 5-10 минутта. 5-10 минутта болады. Бұлай сіз қоғамдық көліктің қызметіне көңіліңіз солады ғой, а? Да, солады. Ешқандай арыз өтініш жоқ? Бірақ кейбір кезде автобуста адам саны көп болып кетеді, тығыз орналасқан да қиын болады. Біраз тұрамыз, біраз күтеміз, 20-30 минуттай кейде одан да ұзақ болады. Қоғамдық көліктің қызметіне көңіліңіз солады ма? Көңілім толмайды, өйткені арасында таңертен час пикте адамдар көбеген кезде кішкене жиілеп автобустар жіберуге болады. Иә, сол кішкене көңілім толмайды. Ал жалпы бұл мәселені шешу үшін не істеу керек деп ойлайсыз? Автобустар час пиктерде қосу керек. Бір жарты сағаттай уақытым кетеді. Қоғамдық көліктің қызметіне көңіліңіз солады ма? Кейде әртүрлі ғой, водительдерге байланысты деп ойлаймын. Әртүрлі айтады. Ал қандай өтініш не арызыңыз бар? Жай жүрсе, потому что балалар ішіндегілер құлап қалады кейде, үлкен кісілер отыра алмай қалады сол кезде, баяу жүрсе деп ойлаймын. Бұрын кондуктор жұмасындай болушы еді ғой. Может, сол дұрыс болатын жар, чтобы контролировать, потому что мысалы кірген кезде мен сонымен қосшыдан еді, бізде автобус прям битком болды, прям кіре алмайсың. Оны себебін түсіндірген кезде айтады да, көбісі QR-мен етпейді, карточкасын төлемейді. Из-за этого ана жақтан есептеген кезде, как будто адам аз кіріп жатқан сияқты болады ғой. Білмеймін, ары қарай уже по идее на совесть же, әр адам өзінің несіне байланысты төлесе жақсы ғой, соның әсерінен ғой осындай проблемалар болады. Автобусқа кіретін адамдардың санына шектеу қойған дұрыс па? Мен жоқ деп ойлаймын. Керісінше автобустың санын көбейту керек шығар. Сосын қазіргі уақытта, кешкі жұмыстан қайтатын уақытта, таңертең жұмысқа баратын уақытта, сол кездегі автобустың араларын 15 минут, 20 минут емес, бір 10 минут, 5 минут көбейту керек.
сонда халықтың өзі де бір автобусқа артына 200 келетін болса көп мобиль деп ойлаймын. Автобусқа келетін адамдардың санына шектеу қойған дұрыс па? Енді дұрыс деп ойламаймын енді. Көлігі жоқ кез келген астаналықты мазалайтын сұрақтың тарқатылмаған түйіні көп. Жылы аялдамалар қаланың барлық ауданында бар деп айту қиын. Алматы қаласының әкімі Ерболат Досаев аялдамада автобусы жарты сағат күтіп, қоғамдық көлікпен жүрген соң біраз кемшілікті байқапты. Мүмкін Астана қаласының жаңа басшысы Жеңіс Қасымбекке де бұл эксперимент пайдасын тигізіп қалар. Бұл менің жолаушы ретінде ұсынысым және өтінішім. Мен Мағжан енді жаяу жүргіншілер қауымының атынан сөйледі. Енді өздеріңіз білесіздер, 2019 жылы шенеуніктер, яғни билік өкілдері отандық көлікке міну міндеттелген еді. 2020 жылы қымбат автокөліктерді мемлекет қаржысына сатып алуға мораторий жарияланды. Басты мақсат мемлекет бюджетін үнемді әрі тиімді жұмсау еді. Бірақ шектеу 3 жылға ғана жоспарланды, яғни келесі жылы белгіленген уақытта аяғына жетеді. Осы аралықта билік өкілдері берілген тапсырмамен шектеуге сай әрекет етті ме? Тілшіміз Құдайберген Махамбетәлі дәл қазір шенеуніктері, билік өкілдері қандай қызметтік көлікпен жүретінін білуге тырысып көреді тікелей байланыста. Құдайберген, қайырлы таң, қай жердесің? Және кімнен сұрағың келіп тұр, өзің айтшы. Қайырлы таң, Құдайберген. Е, Алмас Жұлдыз, қайырлы таң. Біз дәл қазір Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің автокөлік тұрағындамыз. Өздеріңіз айтқандай, дәл қазір депутаттар жалпы үкімет мүшелері қандай автокөлік пайдаланады, мінеді соны білу үшін келдік. Дәл қазір тура сағат 10-да, 10 минуттан кейін мәжіліс отырысы, мәжілістің жалпы отырысы өтеді. Онда депутаттар сонымен қатар түрлі мәселелер талқылау үшін премьер-министр, министр орынбасарлары, жалпы үкімет мүшелері қатысады. Сондықтан дәл осы 9-шы кіреберістен кіреді. Дәл қазір енді біздің көз алдымызда 3-4 депутат кіріп үлгірді. Барлығын айту кету керек. Неке, өздерің көз алдарыңызда тұрғандай Kia Cadenza, қара түсті автокөлік, одан бөлек неке Audi, одан бөлек тағда отандық өнім Kia Cadenza секілді автокөліктерді тұнады екен. Басым бөлігі Kia Cadenza. Негізі депутаттар соңғы кезде осы 10-20 миллион көлеміндегі жалпы комплектациясына байланысты осы көлемдегі қаражаттағы автокөлікті пайдаланады екен. Енді дәл қазір біздің көз алдымызда депутат түссе, егерде сұхбаттасып көрейік, келсе Hyundai Sonata автокөлігімен келген екен. Аха. Қайырлы таң, бір сұрақ қой жесек, оян таң хабар тікелей эфир. Бір сұрақ. Я, неке, 5 минут қана қалды, жалпы отырысы басталады. Ау? Автокөлікке байланысты сұрақ қойғымыз келген дәл қазір. Құрметті көрермендер, көріп тұрсыздар, енді айттырқы жалпы отырыстың басталуына 5 минут қалды. Неке, дәл осылай асығып, кіріп бара жатқан секілді. Hyundai Sonata мініп келді, негізі тағы бір ақпарат айта кетейік. Айына 75 сағат міну керек. Бала бақша, жолай азық түлікке соғып кетейік деген секілді жеке мәселелерде бұл автокөлікпен шеше алмайды. Тағда автокөліктер бар ма екен? Жоқ секілді. Енді көлік жүргізушісімен сұхбаттасып көрекші, егерде келсе бізбен сұхбаттасуға. Бір сұрақ қой жүрсек бола ма? Бір ғана сұрақ автокөлікке қатысты. Тікелей эфирде. Автокөлікке қатысты бір ғана сұрақ қой жүрсек деп едік қой. Бұл тікелей эфирде. Бұл көлікті депутат мінеді ғой? Иә. Қашан алды? Қашан алынды бұл көлік? Қашан алынды бұл көлік? Білесіз бе? Дәл осы көлік депутатқа. В каком году, что ли? Ау? В каком году это было куплено, взято? Машина 2013 года. А вы на этой машине куда едете, можете сказать? Ну, обычно в какие места заезжаете? Нам интересно просто, куда едут депутаты. Не провоцируй меня, давай.
свое. Только по рабочим моментам, конечно, да, используется? Ну, да. Да? А так за оплату, если они какие-то другие не стоят. Была, за дополнительную оплату куда-то еще можно. Договор, да? Составлять идти. Ага. Ну, басқа жерге барып сөйлесе барады. Сіздер... Чисто по служебным делам. А сіздер жеке күзет мекемесі ме сіздерде, әлде қалай? Какой күзет? Ну, у вас личная охрана, ну, вы как работаете? Просто водитель. Личный водитель, они не с вами? Не личный, мне рациональную заявку верит диспетчер. А, через заявку, да? Жарит, все. Хорошо. А 75, с 8 до 8 работаете, да? Или как? Ну, рабочий график. С половины восьмого до половины пятого. До половины пятого. 8 часов, да. Полтора часа. Это все как по закону. Все хорошо, понятно. Рахмет. Ешқандай провокациялық сұрақтар жоқ. Мінекей. Бірден жоқ деп жатыр, я. Құрметті көрермендер, дәл осылай енді. Дәл осылай көріп тұрғандарыңыздай, таңғы сағат 8:30-нан 5:30-ға дейін 8 сағат жұмыс істейміз дейді. Және қосымша... қосымша ақша төлесе басқа жерге де баруға болады деген сыңай танытып жатыр. Негізі күніне таңғы сағат 8-ден кешкі сағат 20:00-ге дейін осы қызметтік автокөлікті депутаттар, үкіметті мүшелері пайдалана алады негізінде. Алмас Жұлдыз, менде ақпарат осы, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Құдай берген. Я 5 минут кешігіп жатырмын деген, 5 минут қалды кешігіп баратырмын, уақытым жоқ деген ең күшті сылтауларының бірі. Негізі алдын ала, бізде қалай дейді, микрофон көрсе, журналист көрсе, камера көрсе, бітті қаша жөнделетін сондай бір қиын. Құдай берген күйін түсініп тұрым мен, өйткені өзімде де солай. Я бұл кісілер ең болмаса уақытым жоқ, 5 минутым бар деп айтып түсіндіріп отыр ғой. Мен ондайды көрсем алыстан қашам ғой. Алыстан. Енді біз бұл тақырыпты неге көтеріп отырсыңдар деген сұраққа құрметті көрермен айтарымыз, өздеріңіз білесіздер, кейде өздерінің белгілі қалай типтегі нөмірі бар автокөліктерді балабақша, неше түрлі ойын сауық, көңіл көтеру орындарының алдарында көріп қаламыз деген сияқты ғой. Және Құдай бергеннің ең негізгі, бүкіл осы жаңағы сұхбаттардың ішіндегі ең негізгі сұрағы, сіздер жұмыстан басқа қай жерге барасыздар деп еді. Арнайы келісім шарт қойылады, оған ақы бөлек төленеді, сол кезде ғана басқа жерге баруымызға болады деп түсіндірді. Солай ақ шығар дейміз. Біз ары қарай құрметті көрермен эфир соңында әдеттегідей Муз Лайф, музыкалық тарту, әуезді әуен, Нұрай Мықтының Тамшылар атты туындысы тыңдаймыз. Қабыл алыңыздар. Құрметті көрермен, сәрсенбілік эфир осымен тәмам. Біз сіздерге ертеңге дейін сау болыңыздар дейміз. Күндеріңіз сәтті өтсін, айналамыздағылар аман, төңіректегілер түгел болсын. Иә, көптен бері ойлап жүрген, армандап жүрген ойларыңыз бүгін орындалып кетсінші, шешіліп кетсінші деп тілейміз. Ең бастысы күндеріңіз берекелі болсын, барған жерлеріңізде жұмыстарыңыз нәтижелі болсын деп тілейміз. Аман сау болыңыздар, күндеріңіз әдемі өтсін. Ең бастысы оянып жүріңіздер. Оянда хабарды қос, құрметті көрермен, ертең кездескенше.